Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын! Жер әлемге жан бітіріп, тіршілік тынысын кеңейткен әз ауыраз құтты болсын! Жадыраған күннің жарығы мен жылы лебін ала келген көктем мерекесінде ұлттық арнада ұлыстың ұлы күні! Бүгін осынау ат шаптырым алаңда ән шырқалып, күй тартылады мықтылар, спортта бәсекеге шығады ордада. Я дұрыс айтасың ғалымжан, тек ойын тоймен ғана шектелмей, ұлы мерекені қалай ұлықтаймыз деген сауалға жауап іздеп тарқататын боламыз. Қадырлы ағайын, ортаға мың бұралған бишілерді шақырайық. Сіздердің қошеметтеріңізбен.
Облыс мол, ақ, мол болсын. Бекболат мырза, сіз қазір қандай бұйым жасап жатырсыз? Қандай тастың көмкірмелерін жасап жатырмын. Қызларға, әйелдерге, көмкішілерге арналған. Мынау аметист деген тас. Сосын оның сыртында да көмкіретін бәрі күміс. Күміспен көмкіріп жасайып. Енді мұндай әшекей бұйымдарды негізі сән үшін ғана емес, сонымен бірге түрлі наным сенімге байланысты да тағат дейді. Осыны түсіндіре кетсеңіз. Мәселен, мынау құс тұмсық жүзік деген, бұл қыздарға тағылған негіз бұрын уақытта. Құс сияқты еркін болсын деген мағына береді. Ал мынау отау жүзік деп аталады. Қазіргі қазақтың неке жүзігі бұрын. Бұрын уақытта осындай болған. Бұл мына жерде майда-майда шәріктері некелескен екі жастың бала-шағасы мол болсын, ұрпағы өссін деген мағына береді. Біздің ер азаматтарға болмаса өзінің құрбыларын қуантқысы келген аруларға бір құлақ қағыс болсын. Қандай әшекей бұйымдарды сыйға тартуға болады осы наурызға орай? Көктемге байланысты, наурызға байланысты майда-майда шәріктері бар бұйымдар тағуға болады. Сиыр етінде. Бұл негізі ата-бабаларымыз көбінше өсіп өнгенді жақсы көреді ғой. Сол өсіп өнсін деген мағына береді. Көктем сияқты жарқырап өссін деген. Енді мұнда Еуразия ұлттық университетінің проректоры да келіп қалыпты. Жанна Дулатқызы, наурыз құтты болсын. Білуімше, сіз 1989 жылы Мәскеуде өткен студенттік алғашқы наурызды тойлау рәсімінде жүргізуші болған екенсіз. Енді сол сәтке бір қайта оралсақ, қалай болған еді? 1926 жылдан бастап 1988 жылға дейін бұл мерекеге тыйым салынған болатын. Бірақ 89 жылы мына Наурыз мерекесін тойлау бұл біздің ұлттық мәдени кодымыздың ажырамас бір бөлігі дер едім. Сондықтан болу керек, біз жастар, белсенді жастар мына Мәскеуде мұрагер атты қазақ жастар ұйымы бар. Мәдениетті насихаттаумен айналысатын. Сол мұрагердің ұйымдастыруымен студенттік Наурызды 1989 жылы Мәскеу мемлекеттік университетінің сахнасында 4 сағаттан артық концерттік бағдарлама өткізген болатынбыз. Сонда сол концерттік бағдарламаға тек қана қазақтың студенттері ғана емес, қырғыздар, өзбектер, тәжіктер, түркмендер, башқұрттар, татарлар бәрі қатысқан болатын. Маған сол концертті жүргізу бақыты бұйырыпты. Көп-көп рахмет, Наурыз тағы да құтты болсын. Ал біз дәл қазір бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Мен сөз тізгінін өзімнің әріптестеріме беремін. Ғалымжан, Нұрбегүл. Биылғы Наурыз ерекше аталып өтіп жатыр. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұлыстың ұлы күні табиғатпен тұтас тіршілік жаңарады. Ал құрылтайда қоғамдық құндылықтарды жаңғырту үшін маңызды қадамдар жасалады. Жаңару мен жаңғыру жақсылыққа жол ашады деді. Иә, ғалымжан, дұрыс айтасың. Бұрын әр өңір өзінше атап өтетін болса, биылдан бастап бір ізгілікке түсті. Яғни 14-ші наурыздан бастап, амал мерекесінен бастап, біз күнделікті наурызды тойлайтын боламыз. Солай ғой, иә? Иә, 10 күнге жалғасады, 14-нен бастап. Мәселен, амал мерекесі, қайырымдылық күні, мәдениет және ұлттық салт-дәстүр күні, шаңырақ күні және ұлттық киім күні. Айтамаша, жаңару күні, ұлттық спорт күні, ынтымақ күні, жыл басы және тазару күні, наурыздың әр күні осындай бір амалдармен өтеді екен. Иә, енді атауларға қарап, мерекенің тәрбиелік мәні зор, игі шараға лайықталғанын байқауға болады менің ойымша. Қадірлі ағай, керемет емес пе? Иә, осы ретте әріптесіміз Ерғанат көп жастарға сөз берсек. Рахмет, қайырлы күн қымбатты әріптестер, қымбатты көрермен, қымбатты қонақтар. Ұлыс оң болсын, мереке құтты болсын барлықтарыңызға. Қазір біз наурызды қалай тойлап жүрміз, наурызды жаңаша қалай тойлау керек біз деген тақырыпты ортаға салғымыз келіп отыр. Рұқсат етсеңіздер, пікірталас алаңына отандастар қоғамының президенті Абзал Сапарбекұлы мырзаны шақырсам, қарсы алыңыздар. Дауыстарыңыз естілмейді ғой. Этнограф Серік Ерғали мырза. Серік мырза, қайдасыз? Журналист Гүлбану Әният. Қатырақ. Белгілі ақын, қоғам қайраткері Серікзат Дүйсенғазы. Әй, бәрекелді.
Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында осы наурызды жаңаша тойлау керектігін және осы күннің әрбір күні, әрбір сәті ұлтымыз үшін еліміздің игілігіне қажеттігін айтқан еді. Қымбат спикерлер, міне 10 күн қатарынан біз наурызды тойлап жатырмыз. Бүгін 6-шы күн ғой енді былайша айтқан кезде. Жаңашылдық, өзгеріс байқала ма? Тыңдайық. Кім бастайды? Әрине. Әрине, биылғы наурыздың ерекшелігін байқап жатырмыз. Шәкәрімнің өлеңі бар ғой, бұлан бұрынғаны өзгерек деген. Жаңаша серпін бар. Серпін болған, қараңыздар, қаншама біздің қазақтар көшеден қазір көріп жатырмыз. Қазақша киінген, осы бір мерекелік көңіл күймен жүрген азаматтарды көрген кезде, кәдімгідей бір наурыздың бір атмосферасы сезіліп жатыр бізге. Сондықтан осы биылғы наурызда, міне 10 күннің ішінде біздің барлық дәстүрімізді, салт-санамыздың барлығы қамтылған осы мереке, міне осы бірінші жыл керемет кең ауқымда тойланып жатыр. Осыны бүкіл халық сезініп жатыр, ел қуанып жатыр, осыны не керек? Сіз не ойлайсыз? Ал енді құрметті ағайындар, жастарыңыз құтты болсын, ұлы жылы бәрімізге құт мерекесімен келсін, ескі жыл есіркеп, жаңа жыл жарылқасын, қоян жылы қарлы болды, енді жаңа жылдан күтеріміз көп. Міне, біз тарихта бірінші рет жаңа жылымызды 14-де өз уақытында мерекелеп бастадық. Ой, бәрекелді. 14 күні биыл күн мен түннің теңесуі болды, құрметті ағайындар. Бәрімізге құтты болсын. Енді біздің барлық жасанып дәстүріміз, спортымызға дейін бүгін енді басталып жатыр. Жалпы түркі дүниесінде біздер былай айтқанда тренд жасап жатырмыз. Бұйыртса келесі жылы 14-ші наурыз жалпы түркілік мүшелдік жылбасы деп аталса деген ниет бар. Сол үшін тілеп қояйық. Рахмет. Мен сіздерге кішкене сұрақты басқаша қойғым келеді. Енді биыл 10 күн қатарынан тойлап жатырмыз. Елдің барлығы жұмыста. Мерекені атап өтуге көбінің уақыты жете бермейді. Кейбір азаматтар сезіне қалмауы мүмкін. Сондықтан келесі жылы бұл үрдіс тоқтап қалмай, жалғасын тауып, 100 жылға, тіпті 1000 жылға тамырын тереңге жаю үшін не істеуіміз керек? Былайша айтқан кезде науқаншылдық айналып кетпеу үшін қайтеміз? Енді байқасаңыздар, өздеріңіз қазір осы наурыз мерекесіне халықтың биылғы ықыласы, биылғы атап өтуі ерекше сияқты. Мысалға ұлттық киім күні бәрі жаңағы қыз келіншектері бар, ер азаматтарымыз бар, бәрі базарға жаңа сауда дүкендеріне барып ұлттық киім іздеп кеттік. Ұлттық киімнің бізде жаңағы сәлде болса жетіспейтінін байқадық. Енді жылдан жылға ол енді осылай біз жылда атап өте беретін болсақ, мысалға келесі жылы мен ойлаймын, бүкіл қазақстандықтар жаңағы сұраныс бар екенін білді ғой, біздің дизайнерлеріміз жаңағы отандық осындай ұлттық киім іздеп жатқан. Келесі жылы олар дайындайды да, келесі жылы уже бүкіл қазақстандықтар ұлттық киім киіп бәріміз бір кісідей тойлайтын боламыз. Сол сияқты шаңырақ күні де, сол сияқты ұлттық спорт күні де барлығы енді биылмен ғана шектеліп қалмайды, жылдан жылға бұны күн сайын, жыл сайын осылай жаңа жылды күткендей үрдіске айналдыра беретін болсақ, жылдан жылға бұл 4-5 жылдың ішінде кәдімгі 10 күн ішінде қазақстандықтар 10 күн бойы улап шулап керемет демалатындай мерекеге айналады дейсіз ғой. Айналады деп ойлаймын. Бір нәрсе қосып кетейінші. Жаңа біз секең айтып қалды, 14-ші наурызда биыл бастадық деп. Бұл неге деген сұрақ көп халықтың арасында. Неге 14-ші наурызда, бұрын неге 22-сі тойлағанбыз деген. Осыған мына түсініктеме беріп кетейін. Әлихан Бөкейханның біздің 20-шы ғасырдың басындағы алаш қайраткерлерінің кітаптарында кездеседі. Бұрынғы ескі күнтізбеде осы 22-ші наурыз, 22-сі, 14-шіне дәлелдеді жаңа күнтізбемен салыстырғанда. Сондықтан жаңағы күнтізбеге байланысты біз 22-сі тойлап жүргенбіз, бірақ негізінде сол 14-іне келеді екен. Мына Шәкәрім атамыздың Әділ Мария деген ұрап бар. Сонда Семейде 14-ші наурызда ескіше біздің салт дәстүріміз деп көріскендік жазылады. Одан басқа біздің белгілі прозаик Жүсіпбек Аймауытов өзінің әнші деген әңгімесін тауып алыңыздар қазір Google-дан. Сонда 14-ші наурызда көріскендігін жақсылап тұрып жазады. Сондықтан құрметті ағайындар, 14-ті деген тақырыпты бұлай қойып, оны тек іске асыру керек. Содан бастауымыз керек. 14-ші наурыз келесі жыл демалыс болу. Тек бір нәрсе қосып кетейін. 14-ші наурыздан бастап отбасылық мереке деген нәрсені іске қосу керек. Мысалы, басқа үлкен мерекелерден көп отбасылық мереке болғасын, олардың мәртебесі биік. Ал біз наурызымызды енді соны қалай отбасылық мереке ретінде жүзеге асырамыз деген нәрсені келесі жыл басымыз қатыруымыз керек. Оған ғалымдар атсалысу керек. Міне, секең сияқты этногруптар. Соны жүзеге асырған кезде ол бұл мерекені барлық отбасы тойлайтын болады. Қалай жүзеге асырамыз?
Балалар тойлайтын айтыңыздаршы, дүние жүзінде қазақтың балалар тойлайтында не істеуіміз керек? Жалпы биыл ерекше Наурыз тойланып жатыр. Өйткені Наурызды біз үлкен тұжырымдамамен тойлап жатырмыз. 10 күндік әрбір күнге бір атау беріліп, бұл жаңаша тойлаудың бір бастамасы деп қабылдау керек. Енді Наурызды науқаншылық емес, халық болып тойлайтын мейрам жасау үшін менше бұны біздің бір ұлттық 10 күндік брендімізге айналдыруымыз керек деп ойлаймын. Бұл тұрғыда біз бұны туризмдік тартымдық тұрғысынан қарайтын болсақ, мысалы шетелден туристер келіп, Қазақстанда Наурыз 10 күн қалай тойланып жатыр деген. Мысалы Орталық Азия, оның ішінде Қазақстан. Мысалы біз білеміз ғой. Қол соқпайықшы. Қалай тойланып жатқанын көру үшін, осыны бір жаңғырту үшін, елдің барлығын тарту үшін туристік бағытқа айналдыруымыз керек дейсіз ғой. Мысалы, елдер жаңағы Үндістандағы жаңағы бір-біріне помидор лақтырып, бұрыш лақтырып, соны көру үшін барады, немесе Бразилиядағы фестивальға барады, немесе Испанияда. Сол сияқты біз әлемді бір жерге жинайтын осындай үлкен ұлттық бренд жасасақ, сонда бір жағынан өзіміз де тойлаймыз, басқаға көрсету үшін бір жағынан кіріс болады дегендей. Екінші тағы бір мәселе бұл науқаншылық айналмас үшін әрбір күнді ішінен мазмұндық жағынан түрлі іс-шаралармен толтыру керек. Тереңдеуіміз керек. Енді 10 күн демалмасақ та мүмкін сол күндердің белгілі бір сағаттарын барып тойлайтын бір уақыт жасасақ та болады деп ойлаймын. Демалыс деген сөз бір емес екінші адамның аузынан шығып жатыр. Шындығын айтайық, Серік Мырза, Қытайда мысалы Қытай Халық Республикасында өздерінің жаңа жылын қалай тойлайтынын білесіз? 10 күн тойлайды. Ол жерде туристік жаңағы бағыттардың барлығы жабылады. Керісінше олар өздері ішінен тойлайды. Жыл бойына демалмайды. А Монғолиядашы, Монғолияда қалай мысалы Надым деген мереке бар, олар тура солай 10 күн демалады. Бүкіл әлемдегі ең туристердің барлығы сол күндері Монғолияға ағылады. Сол емес пе? Осы тұрғыдан алған кезде біздің басқа мерекелердің санын азайтып, 10 күн демалыс жариялау мүмкін бе? Жоқ, керек жоқ. 14-ті 21-22 жарайды. Бірақ та мына Қазақтың ұлттық киімдері күні дегенді 355 күн бар ғой. 365. 300 10 күннен басқа Наурыздың 355 күннің барлығын біз Қазақтың ұлттық киімдері қылуымыз керек күні. Сосын ұлттық спорт күні. Ол бір күн жетпейді. Қалған 365-55 күннің екі аптасын кемінде ұлттық спортқа беруіміз керек. Ал Наурыздың өзінің дәстүрі бар, өзінің атрибуттары жетеді. Соны қалпына келтіреміз, сонда керемет болады. Рахмет, қымбат спикерлер, барлықтарыңызды ұлыстың ұлы күнімен құттықтағым келеді, бірақ уақыттың тарлығынан әлі талқылауға болатын сұрақтар бар еді. Мерекелеріңіз құтты болсын. Наурыз махаббат мейрамы, Наурыз ізгілік мейрамы, Наурыз мейрам, мейірім мейрамы, мереке тағы да құтты болсын деп әріптестерімізге тізгін береміз. Ғалымжан, Нұрбегүл, қол соқпайық. Қоян жылын шығарып салып, ұлу жылын қарсы алып тұрмыз ғой. Биыл болжамшылар айтады, жаңбыр көп жауады, және астық мол болады, егін көп шығады дейді. Әумин деп қояйық. Енді ұлы жылы ұлы шайырымыз Омар Хайям дүниеге келген. Айтпақшы, Омар Хайямның Наурызнама деген еңбегі бар ағайын. Және энциклопедист ғалым Жүсіп Баласағын, күйші Дәулеткерей Шығайұлы, қазақтың алғашқы режиссері Жұмат Шанин, археолог ғалым Әлкей Марғұлан, композитор Ескендір Қасанғалиев ағамыз осы ұлы жылында дүниеге келген екен. Қаншама танымал адамдар дүниеге келген екен. Ағайын, енді бүгін келген қонақтарымызға қол көтерейікші. Ұлы жылы дүниеге келгендер бар ма? Ұлы жылы дүниеге келгендер. Ай, бәрекелді, жарайсыздар. Өткен жылға расымен де өкпе жоқ. Жаңа танымал тұлғалар туралы айтып жатырмыз. Қазақстан ұлттық арнасы қашанда танымал тұлғалар туралы телехикая түсіріп, фильмдер түсіріп, көпшілікке таратудан жалықпайды. Мысалы, Қорқыт бабамыз туралы телехикая шықты. Ол Қазақстанда ғана емес, Өзбекстанда да, Әзербайжанда да көрсетілген еді, қымбатты ағайын. Енді дәл қазір, Қорқыт атамызға арналған әнмен өнер әлеміне қадам басқан Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, әнші, тележүргізуші Гүлнұр Оразымбетова! Мереке әнімен! Шағын
жалғастырамыз, қымбатты көрермен, ұлттық арнадағы. Осы ретте ұлттық арнаның сүйінші бір жаңалығымен бөліскіміз келіп тұр. Ғалымжан, өзің бастасаң. Иә, қымбатты көрермен, Қазақстан телерадио корпорациясы бірге нүкте TV онлайн платформасын іске қосты. Иә, онлайн платформаға қазірдің өзінде 9000 бөлімнен астам контент жүктелген. Және бір ерекшелігі барлық теле өнімді ешқандай бір жарнамасыз көресіз. Керемет емес пе? Бағдарламаны бұл қосымшаны қымбатты көрермен кез келген платформалардан жүкте аласыздар. Бірақ қазір керемет мүмкіндік бар. Мына QR-кодқа өтсеңіздер, камераны көрсетіп, дәл осы бірге нүкте TV қосымшасын дәл қазір жүктей аласыздар. Содан кейін енді өздеріңіз отырып, балалармен отырып, қаншама керемет-керемет дүниелері бар Қазақстан телерадио корпорациясы ұсынған. Міндетті түрде жүктеп алыңыздар, таныстарыңызға, өзгелерге жүк жеткізіңіздер дегіміз келеді. Енді қадірлі ағайын, жағымды жаңалықты бір көңіл көтерумен жалғастырайық. Ортада біздің әріптесіміз Ардақ Қасымхан бар. Біздің қонақтарымызбен бір ұлттық ойын ойнасақ. Рахмет әріптестер, уа жараңдар, жараңдар, маған бір сәт қараңдар. Ұлыстың ұлы күнінде ұлттық арнаның дүбірлі тойына жиналған ағайын армысыздар, көңіл күй қалай? Кім өзінің мергендігін танытқысы келетін болса, орта қарай жақындаңыздар, бүлдіршіндер, батырлар, балабандар, кімдер бар? Келіңіздер орта қарай, біз ортамызға арнайы болса асық атудың ережесін түсіндіріп беретін есімі де Мереке. Мереке Әуезбаев мырзаны ортаға шақырдық. Қош келдіңіз, Мереке құтты болсын. Ережесі қысқа нұсқа түсіндіріп кетсеңіз. Асық ату ойынымыз бұрын ұлттық ойын болса, қазір арнайы спортқа жатқызылады, ұлттық спортқа. Қазір асықтың арнайы ережесі бекітілген, сол ережені қысқаша сіздерге түсіндіріп өтейін. Қазір асық ату кезінде соны қолданып, бұл ереже бойынша ойнаймыз. Мына арнайы шеңбер берілген, шеңбердің ортасына 15 асықты келеді. Асық ату сызығынан, иә, оң жақтан немесе сол жақтан алма кезек ойыншылар атады. Мақсат мына ортада тігіліп тұрған асықты шеңберден шығару. Шеңберден шығарып тастау керек. Шеңберден шығарған ойыншы сол асықты өзіне алады. Демек есеп ашылады деген сөз, бір асық алды деген сөз. Шеңберден шығарудың жай сырғытып шығармау керек. Бұл жерде асық ойыны неге дамып бізді нетеді, жетілдіре, дәлдікке, икемділікке. Асық тура, асық сақа ұшып кеп тию керек асыққа. Сырғып тиген есептелмейді, ол сырғыма дейді. Сондықтан соны ескере тұрсаңыздар, мынау шеңбер сызығын баспай көздеп дәлдік танысаңыздар жақсы болар еді. Тамаша, қошемет көрсетіп қояйық. Мереке мырзаға алғыс білдіреміз. Міне жанымызға бірден асық атам ниет білдіріп отырған азаматтар, ағаларымыз келіп отыр. Мен жаңа Қалқаман ағамды көріп қалдым. Қалқаман Сарин мырза, сізді мына өлеңіңізде, поэзия әлемінде күзді қалай жақсы көретініңізді білеміз. Бірақ асықты қаншалық жақсы көресіз? Келіңізші орта қарай. Бір қошемет соғып қояйық. Иә, жақсылық жасасаң, анаңа жаса, жаныңа медет сұраған, көрсетпей сол жан саған оңаша, көзінің жасын бұлаған, жақсылық жасасаң, әкеңе жаса, жасытпай сені өсірген, кемеңгер сол жан қатеріңе қоса, кемшілігіңді де кешірген. Міне бүгін әкелеріміз, аналарымыз жиналып отыр. Енді рұқсат болса, поэзия әлемінің бөлек ұлттық ойынға да бір өзіңіздің көзқарасыңызды жалпы соңғы рет қашан осы асық аттың соны айтып отырсаңыз. Мереке құтты болсын, құрметті ұлыс оң болсын. Ардақты ағайын, асық бала кезімізде ойнадық ауылда. Осы көктем жер кеппей бала кезімізде асық ойнап, анау қолымыз жарылып кеткенше дейін ойнайтынбыз. Содан кейін күзде мектепке баратын кезде қолымыздың күшін ысқылап жуып, жылатып, көзімізден жасымызды ағызып, ағаларымыз, апаларымыз, шешелеріміз. Енді барлығы есімде, сақаға қорғасын құятынымыз, оны бір жақсылап үлкен асықтарды қызыл, жасыл, сары түске бояп, сәндеп, оны үйдің шатырына тығып қойып бала кезімізде. Қар ерігеннен кейін шатырдан алып шығып, асығымыздың санымен мақтанып, сөйтіп бір-бірімізге, сондай ауылдың балалары енді мені тыңдап отырса, ауылда класстас достарымның барлығы осы жағдайды біледі. Ауылда өскен әр қазақ осының басынан кешті деп ойлаймын. Ендеше, Қалқаман мырза, сізге бір қарсылас тауып қойдық. Асық мына ату деген кезде міндетті түрде біз ұлттық киім киіп алған бір азаматты елестетеміз де, немесе жас баланы елестетеміз. Неге біздің еліміздің мына дамуына, еліміздің тәртібіне жауап беруші азаматтарды асық ойнамау керек. Е, бір қошемет соғып қояйық. Мен рұқсат болса орта қарай шақырайын. Келіңізші, есіміңіз кім болады? Таныса отырайық. Қош келдіңіз. Есім Амангелді болады. Амангелді мырза, нақты қызметіңіз қандай? Төтенше жағдай департаменті жұмыс істеймін. Төтенше жағдай департаменті жұмыс істейді. Қатыра-қатыра қошемет соғып қолдап қояйық, иә. Енді Амангелді мырза, қарсыласыңыз бүгін ақын Қалқаман мырза. Енді бірінші рет ойнап тұр. Ұлттық арнаның міне дүбірлігі ішінде асық ойынынан жарыса
төтенше жағдай департаментінің қызметкері мен ақынды жарыстырайын деп тұрмыз. Керемет емес пе? Келіңіздер, ортаға қарай шақырайық. Бір қошемет көрсетіп қояйық қаттырақ, иә? Келіңіздер, келіңіздер. Шеңбердің сыртына атасыздар. Аха, кеттік. Сонымен алғашқы мүмкіндік, мынаны баспаңыз сызықты. Қазір саналмай қалады. Ал кеттік. Бір, екі, үш. Ей, сәл қалды. Сәл қалды. Кеттік. Төтенше жағдай кезінде қандай батырлық танытқаныңызды білеміз. Сонымен жоқ, бұл сырғып кетті, саналмайды. Сырғып кетті. Ал, бір, екі, үш, ал! Ай, бәрекелді! Қошемет дерімі! Сол қанат! Бір ұпай бар. Ал, сонымен екінші мүмкіндік шығару керек. Шығару керек. Бұл жақыннан. Бір, екі, үш, қошемет! Ай! Қобалжып жатыр. Сонымен кет! Ай! Сәл болмай қалды. Қарсыласыңыз, кезек Амангелді мырза қаттырақ бір қолдау көрсетіп қояйық. Оңай емес. Амангелді мырза, шыныңызды айтыңызшы, нешінші рет осы асық ұстап тұрсыз қолыңызға? 30 жыл ұстамағансыз. Болды, ештеңе етпейді. Бүгін 30 жылдан кейін асық атып жеңіске жеткен рекордсмен болыңыз. Кеттік, ал. Ай, болмады. Есеп 1-0. Қал-қа-ма! Ой! Болмады. Жиі. Бола ма? Қошеметтеріміз. Ай! Болмады. Ал, Амангелді мырза, соңғы мүмкіндік. Келді! Амангелді! Сәл қалды ғой. Сәл күшті күшкіне. Жылдамдыққа асықтық кішкене жылдамырақ атқан кезде, қаттырақ атқан кезде бәлкім шығып кетермеді. Құрметті халайық, асық атудан жеңімпаз Қалқаман Сарин! Қошеметтеріміз. Амангелді мырза, көп рахмет, алғыс білдіреміз. Мынандай формада кісімен атысудың өзі оңай емес қой. Бұл психологиялық тұрғыдан маған сәл қысымдық болды десеңізші. Көп рахмет, алғыс білдіреміз. Балалар, біз өзара жарыса берейік. Мен сөз кезең әріптестеріме ұсына берейін. Кімге асық ату қызық, дәл осы жерде қала беріңіздер. Ғалымжан Нұрбегүл. Ай, бәрекелді, тамаша. Ұлыстың ұлы күніне арналған думанды кешімізді одан әрі жалғастырамыз. Ғалымжан, сен білесің бе, әлемде 300 миллионнан астам адам Наурыз мерекесін тойлайды екен. Иә, әрине, рас, қымбатты көрермендер, Наурызды Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы халықаралық деңгейдегі мейрам деп бекітіп, тіпті бас штаб пәтерінде жыл сайын тойлайды екен. Ғажап емес пе, шіркін? Иә, өйткені бұл мереке бейбітшілік, теңдік, құқық секілді адамзатқа ортақ құндылықтарды насихаттап, әлем халқын бір болуға шақырады екен. Иә, енді игі істемекші, қадірлі ағайын, қиналған сәтте көмектескен, жылағанды жұбатқан, қиналғанды қуантқан жақсы адамдар ортамызда бар. Осына ұлық мерекеде осындай батыл ержүрек азаматтарды ұлықтауымыз керек. Алматы облысынан Ақжол герой Іле ауданының тұрғыны 8-ші кластың оқушысы келіп отыр екен. Қайырлы күн, мереке құтты болсын. Ақжол деген жігіт автобустағы жолаушыларды құтқарып қалған көлік жүргізушісі өзін жайсыз сезінген кезде осы балақайымыз азамат. Азамат, батыр, 8-ші сыныптың оқушы болса да сол жерде өзгелерге қарағанда, ағапаларына қарағанда сәл пысықтау болып, алға шығып, бірден ана ағатайымыздың жағдайын түсініп, тежегішті басқан жайы бар. Ажол, енді өз аузынан естікші, оқиға қалай болды? Біз негізі жеңгем екеуміз поликлиникадан келе жатқан болатынбыз. Сол мезетте жаңағы водитель жүрек талмасы ұстап, көлік басқарусыз қалады. Менің техникадан аздап хабарым бар еді, әкемнен көріп үйреніп жүретінмін. Сондықтан да дереу алдыға жылжып, автобус тоқтаттым. Яғни қорқыныш болған жоқ ешқандай? Жоқ. Қанша адам болды көлікте шамамен? 20-25-тей. 20-25 адамның өмірін құтқарып қалды. Нағыз батыр, өзің туралы айтшы. Өзім Алматы облысы Іле ауданы 24-ші лицейдің 8-ші сынып оқушысымын. Нешеусіңдер үйде? 7 бала. Жеті бала! Ой, көп балалы отбасынан екен. Наурыз мерекесі қалай тойланады үйде?
Anan Nauruz köje dayındayın mı? Ya, anam konaklar şakırıp Nauruz köje dayındayıp bärimiz birge oturamız. Üyden neşinçisin? Birinci. Во, Пашырка, міне, бауырларына үлгі, сенің ерлігің бір төбе, оны мойындауымыз керек, сондықтан да саған мың алғыс. Алынау келіп жеткен Наурыз мерекесі құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш, Наурыз мерекесі құтты болсын. Әмін, рахмет, атына затсай жігіт қадыл ағай, Ақжол герой! Көп рахмет, Ақжол. Ауыл елге сәлем айт, жарайсың, аман бол, аман бол, ал, қадыл ағай, құрметті меймандар, е. Бейбіт өмірдің батырлары арамызда бар. Ал енді, қадырлы ағайын, құрметті меймандар, біздің арамызда қонақтарымыз өте көп. Иран Ислам Республикасы Қазақстандағы елшісі Али Акбар Мырза арнай келіп қазақ еліне деген жүрек жарды лебізін білдірмек. Ендеше әріптесіміз Дарханға сөз кезегін берейік. Дархан? Наурыз мүбәрәк, солуну мүбәрәк. Бұл Иран тілінен аударған кезде жаңа күн құтты болсын, Наурыз құтты болсын деген мағынаны білдіреді екен. Дәл қазір Қазақ радиосының ауылында қонақта Иран Ислам Республикасының Қазақстандағы елшісі Али Акбар Джоукар Мырза және Еркетай Шаймерден Мырза, қош келдіңіздер. Наурыз құтты болсын, Наурыз мүбәрәк. Енді біздің дастарханымызда мына жерде 7 түрлі дәм тұр. Бұл Иранда дастарханға қойылатын С әрпінен басталатын 7 түрлі тағам екен. Бір қызығы қазақ Наурызға 7 түрлі дәм қосады. Сіздердегі бұның сыры ерекшелігі неде және неге С әрпінен? Ардақты қауым, ардақты Қазақстан, Қазақстан халқы Наурыз мерекесі құтты болсын. من خیلی خوشحالم و این جشن رو به همه شما تبریک عرض میکنم. من اوتی خوانشتمن واس میری که سیزدرگی قطق تاوایتمن و خوشحالم که امروز خودم رو دور از وطن خودم احساس نکردم انگار که در ایران بودم یا بول جرده اوتی خوانم واترغان بر مسئله اول من özümde uyumda واترغان دای سیزنه واترم شما میدونید که نوروز یک جشن 3000 ساله است که تا به امروز با قوت تمام در ایران برگزار میشه. وزیرین از جلسه بلیتندی نوروز میریکسینگ تاریخ 3000 سال ناساده. یعنی اوس وقت کدین یهش بر توخت ماستن ایران جرنده توی لامکیلده. وقتی که میگیم ایران جغرافیای ایران از ایران امروزی بزرگتره و خیلی مناطق بیشتری رو در بر میگیره همون جوری که گفته شد بیش از 300 میلیون جمعیت این جشنو دارن. یا سوندیک Наурыз мерекесі Иранмен шектелмейді, ол үлкен өңірде аймақта тойланады. Жаңа осы жердегі құрметті жүргізуші айтып өткендей, Наурызды әлем бойынша 300 миллионнан астам адам мереке ретінде тойлайды. Мен әгер әжізі бәді, мұхам екі қабл әзі кез суфрей хафсин өтөзі бәдім. بگم چرا اصلا مقدمات در ایران چجوریه مقدمات این جشن؟ یه میموناو خفتین دسترخانن تندرگوندن عالتندا ایراندا نوروزگا دایندک کندیر خلای باستالات نایت بودین. در واقع مردم ایران از اسفند ماه یعنی در واقع شاید دهم مارس و زودتر خودشون رو آماده میکنن برای مراسم عید نوروز که در واقع جشن ملی ایرانیان در سراسر دنیا است. عادتی ایران دا نوروز میریکس نه داین دختر ایرانن سونگ و نیکنشای اسفند داینن باستالاده. بزدن کنتوز بیم زبونشا نوروز داینن باسکیز نیم باستالاده. و سال ایرانی در واقع همین امروز شروع میشه. برخلاف سال میلادی که همیشه ساعت 12 شب نیم شب در واقع شروعشه. سال قمر شمسی هر سال تغییر میکنه و امروز ساعت 8:06 دقیقه سال جدید شمسی آغاز شده. سونده یک نوروز دن تغییر بر قصد جیره اول جنگ بزدیگا گریگاریان کنتوز بیس میان ایرماشلگه ایران کنتوز بیس بونشا جلدن آوسو میرزمه جل ساین یوزگر باتراده مینوت نه سیکوند ندین. بگن جنگ اجل ایران دا باستالده بگن جنگ اجل دن یوزگر وقته 8 دین 20 مینوت کتکنده جنگ اجل بوده. و اما مردم چجور خودشون رو آماده میکنن برای این جشن؟ یکی این که اولین کاری که میکنن خونه تکونی و تمیز کردن خونه است. نوروزغا میریکسینه دایندقتار ایین برینشی مناو ایدو تازالاو شارالارمن باستالاده. خریدن لباس های نو،
و شیرینیجات و آماده شدن برای لحظه که سال تحویل میشه و شروع میشه. یعنی نوروز میریکسنی жылдың аусуына жақындаған уақытта Иран халқы жаңа киімдер алады, үйге жаңа нәрсе алады және дастарханға түрлі-түрлі тағамдар алады. Я керемет, енді көп айырмашылық жоқ екен. Енді бізде керемет бір дәстүр бар. Қазақтың домбырашылары күйді тартып отырып, дәл сол жерде ағаштан жасалған ортекені билетеді. Біз енді Наурыз тойында, құрметті Еліш Мырза, өзіңізге осынау бір қазақтың тамаша дәстүрін, өнерін көрсетсек дейміз. Ортеке күйін қабыл алыңыздар ағайын. Мерекені ұлттық арнамен бірге қарсы алыңыздар. Бүгінгі күні біздің сіздерге ұсынар тосын сыйларымыз әлі де көп. Ал енді әрмен қарай жалғастырайық. Армангүл, сен білесің бе, осы Франция президенті Эммануэль Макронның жақында ғана әлеуметтік желіде жариялаған өзінің қазақы тазы иттері бар. Иә, көрдім. Франция президенті Астанаға сапармен келген кезде бұл тазыларды сыйға тартқан болатын, және Макрон мырза оларға Жанна Жюль деген ат қойған. Иә, президент Қасым Жомарт Тоқаев та тазы асырағанды жақсы көреді. Оның үш бірдей тазы иті бар. Ал ең кішісінің қалай аталатынын білесің бе? Мен ойлайым, Шерхан Қазақстан деп атаған шығар. Иә, жақын, дегенмен ең кішісінің аты Наурыз екен. Иә, өте сүйкімді, бұл да жақсы екен. Иә, осы ретте кезекті әрпесім Дарханға берейік. Біз айтып отқан қазақы тазы ит туралы болмаған бе. Дархан? Біздің студиямызда, құрметті көрермен, дәл қазір қазақтың жеті қазынаның бірі дейміз керемет тазылар тұр. Бұл тазыларды баптап жүрген Дархан деген менің атта шығыт жаныма келді. Дархан, енді мына иттермен танысақшы, тазылардың аттары бар ғой, иә? Иә, тазылардың аттары бар. Сары тазының аты Сұңқар. Қара тазының аты Лашын болады. Жалпы қазақы тазы иттің өзге иттерден айырмашылығы қандай? Олар ақылды болады, адамға жақын болады, мейірімді болады. Және де кезінде, ашаршылық кезінде бір тазы бір ауылды асыраған дейді. Ақылдылығы енді шынымен де қызықтырады ғой жалпы. Мынау қалай ақылды? Не істейді сонда, сол туралы бір толығырақ айтып берсең, Дархан? Ол аңшылық кезінде өзінің ақылдылығын білдіреді. Аңды аңшыға бұрып береді, аңды ұстап тұрып, терісін жыртпай, терісін сақтап тұрады. Жалпы күтімі қалай тазылардың? Қандай күтімді қажет етеді? Қиын ба тазы асырап баптау? Күтімі қатты қиын емес, таза болса болды астың тұратын жерлері. Енді Лашын мен Сұңқарды асырап жүрсің, алдағы уақытта қандай жоспар бар? Осы тазыны баптап, күтіп, бағып,
әрі қарай ұлттық өнерімізді біздің ата дәстүрімізді жалғастыруға байланысты өзіңнің жоспарларың? Жалғастыру бойынша жоспарлар бар, иә. Тек қана тазы ұстамаймыз, бүркіт тазы бәрін ұстап ұлттық нақышты көтеруге деген ұнта бар. Мереке құтты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деймін. Дархан, өзіңе де алғыс білдіремін. Наурыз тойы құтты болсын, әріптестер. Сөз кезегін өздеріңізге берейін. Көп рахмет. Иә, расында таз еті біздің жеті қазынамыздың бірі. Осыны дәріптеу, оны көбейту біздің басты міндеттеріміздің бірі шығар. Иә, хәкім абай қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып деп жырлағайды наурыз. Күллі адамзат баласын бауырмалдыққа, татулыққа шақыратын береке бірліктің мерекесі. Иә, біз осынау мерекеде еліміздің әр өңірінде тұратын кәсібіне адал жанашыр жандарды құттықтап, олардың ісін үлгі ретінде сіздерге көрсетіп жүрміз. Сондай жандардың бірі Шерхан Алматы қаласында тұрады. Иә, табиғат ана тосын мінез танытқан кезде Алматыдағы дәрігерлеріміз ота жасап жатып, сол кездегі науқастың сол операциясын тоқтатпаған еді. Бұл фото видеолар әлеуметтік желіде кеңінен таралып кеткен. Иә, кейін ота сәтті аяқталғанын білдік. Мереке қарсаңында мамандығына адал дәрігерді құттықтайық. Қайырлы күн, мереке құтты болсын. Баршаңызға жалпы сәлем, рахмет, бірге болсын. Жер сілкінген кезде сіздер қандай операция жасап жаттыңыздар? Сол сәтте 49 жастағы азаматша, қазақ елінің өзіміздің қала тұрғыны болып келетін, жүректің өте күрделі ырғақ бұзылысымен сырқаттанған науқасымыз жатқан еді. Үстел үстінде ота жасау кезінде өте күрделі операциялардың бірі, қиын сәттерде әрине қиыншылықпен, қорқынышпен өтті деп айтуға болады. Мұндай жағдайда бірінші рет басыңыздан кешірдіңіз бе? Тыңдап тұрмыз. Әрине, бұндай табиғаттың тосын сыйында жасаған отамыз біздің тәжірибемізде біріншіден бұндай алғашқы рет болып тұр деп айтуға болады. Егер науқасты үстел үстінде қалдырып кететін жағдайда ол өмірге екі есе қауіп түсетін ауыр жағдай, күшейіп кететін үлкенде зиянды жағдай көп болды. Соған байланысты біз ондай қорқынышқа қарамастан науқастың отасын бастап және соңына дейін аяқтадық. Күрделі түрде болса да аман есен жақсы өтті, науқасымыз сәтті аяғына тұрды деп айтуға болады отадан кейін. Иә, өте қорқынышты жағдай. Науқас осы ота үстелінде өзінің жер сілкінгенін білмеген шығар. Науқасымыз кейін есін жиып, сұрап біліп жатып, өзінің шын ниет рахметін білдіріп жатыр. Қазіргі таңда науқасымыз үйіне шыққан, біз телефонмен ол кісімен байланыстамыз. Қорытынды көрсеткіштері өте жақсы, тиімді деп отаның шешімін айта аламыз. Иә, сіздерге көп рахмет. Енді ұлыстың ұлы күнде елге деген тілегіңіз болса? Рахмет. Барша қазақ еліне тілейтініміз осындай жаңа жыл келіп жатыр. Ағымыз мол болсын, халқымыздың дені сау болсын, аспанымыз ашық болсын, еліміз тыныш болсын. Ауырмаңыздар, ағайын. Рахмет. Иә, сіз дей дәрігерлер тұрған кезде біз ауырмаймыз. Иә, расында рахмет. Антына берік ақ халатты жандарға мың алғыс. Расында өз өміріне қатер төніп тұрса да, өзгенің өмірі үшін жан таласқан осындай антына адал ақ халатты абзал жандарымызға мінекей бір қошемет болса. Иә, бір қошемет көрсетіп қойсаңыздар. Иә, осындай ақ тілекті әсем әнмен жалғайық. Сахна төріне талантты әнші, ерекше дауыс иесі Шахаризат Сейдахметті шақырайық өзінің ән шашуымен. Қарсы алыңыздар, қошемет пе? Ойлап тұрсам бүгінге шолақ екен ай, бір-біріне адамда қонақ екен ай, ярмана өтеді дүние ол жалғана. Қызғалдақтай ей құлбырған қайран өмір ай, қазан ұрмай ей қар жаумай, сола деген ай, арман ай, өтеді дүние ол жалған ай, арман ай, өтеді дүние ол жалған ай.
арманай өтеді дүние бұл жалғана. Жалғастырайық. Енді Армангүл, айтшы, қазіргі қазақтың сипаты қандай деп ойлайсың? Шерхан, білесің ба, қазақтың сипаты бұл сен және мен. Осы жерде отырған әпкелеріміз, ағаларымыз, інілеріміз, сіңілеріміз. Яғни біз білімді, көзі ашық, жан-жақты іскер. Енді жалпы жалғастыра беруге болады. Рас, ең басты оқу, білімге ұмтылу, осы ретте кітаптың алар орны ерекше. Иә, өте дұрыс айтасың, Шерхан. Ұлттық құрылтайда президентіміз, біз ең алдымен жастарды кітап оқуға баулуымыз керек. Сонда ғана жаппай кітап оқитын ұлтқа айналамыз деді. Және ұлттық кітап күні белгіленетін болды. Иә, кітаппен достасқан адамға мол мүмкіндік ашылар анық. Осы ретте жаңа заман адамы қандай болу керек деген сауалға студия қонақтары жауап берсін. Ереке, сөз кезек өзіңізде. Ерғанатқа мен сұрақ қойғым келіп тұр. Ерғанат, қазір қандай кітап оқып жатсың? Мен дәл қазір Марғұлан ақанның Үміт деген кітабын оқып жатырмын. Ракпен анасы ауырып, сол аурумен енді арпалысып жүргеніне аттай 6 жыл болған азамат қазір текелде сол жайында өз кітап жазып, анасына үлкен қор ашып, 6 жыл бойы анасын аман алып келе жатқан баланың өмірбаяны. Бәрекелді, Ерғанат. Барлығыңыз ортаға келейік, келіңіздер. Әрі қарай жалғастырамыз. Алтай қыстан аман есен шыққан Алталаштың баласы, ассалаумағалейкум! Иә, орта толсын деген қазақта жақсы сөз бар. Ортаға келіңіздер жақындырақ. Қазір біз қымбат көрермен дамыған қоғам, дамыған ел, технологиясы алға кеткен елдерді айтқан кезде біз сонда елге болуға тырысамыз. Ал дамыған елді кім құрады? Дамыған қоғам құрады. Дамыған қоғам болу үшін біз сол қоғамға лайықты тұлға болуымыз керек. Ендеше бүгінгі заманның сипатты, сымбатты, ұлағатты, білімді, ілімді, ғылымды азаматтары қандай болу керек деген тақырыпты талқылау үшін мен ортаға мемлекеттік басқару академиясының ректоры Ерлан Әбіл Мырзаны шақырам. Қол соғып қошеметтеп қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум. Ұлы соң болсын. Ерлан Мырзаға қошемет ағайындар, мемлекеттік қайраткер. Қара шаңырақ қоғамдық бірлестігінің директоры Тұрар Сәттарқызы ханымды. Тұрар ханым. Блогер Арай Әлімхан, қайдасыз? Сәлеметсіз ба? Қымбат көрермендер, мынау Наурыздың символикасы бәйшешек гүлі болып бекітілді ғой. Алдарыңызда қос бәйшешек тұр, қол соғып қойыңыздар, бәрекелді. Және саясаттанушы Аман Мәмбеталиев, Аман Мырза, қалайсыздар? Ақмол болсын. Міне, біз спикерлерімізді енді көріп отырмыз. Еуропаның ғалымдары қазіргі заманның адамы, жалпы заманауи адам қандай болу керек деген кезде, кез келген адаммен консенсусқа, келісімге бара алатын адам болу керек деп айтыпты. Келісесіздер ме? Қазіргі заманның адам қандай болу керек? Ерлан Мырза. Толығымен келісемін. Оған қоса менің айтатыным осы өзгермелі заманда жаңаға бейім адам болу керек. Жаңа ізденісте жүретін адам болса, бәсекеге қабілетті болады. Жаңадан арылып жатса, ескіге мойын бұра берсе, ол ешқандай бәсекеге қабілетті бола алмайды. Сондықтан мен айтам, жаңаға бейім, жаңашылдықты өзіне тән адам болса, 21-ші ғасырдың адамы сол деп ойлаймын. Бәрекелді. Өткенімен ғана өмір сүретін елдің болашағы бұлыңғыр деп мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтты.
ұлттық құрылтайда біздің жаңа ұлттық құндылықтарымыз, біріздік, бірегеліктеріміз болу керек деді. Кез келген мемлекетті алатын болсаңыз, мысалға Ұлыбританияда бала бақшадан бастап мектеп оқулықтарына дейін жалпы ұлттық құндылықтар жазылған. Біріншісі демократия, адамдарды сыйлау, жеке адамның құқығына қол сұқпау деген сияқты. Сингапурда ұлттық құндылық ол мемлекеттік тіл. Иә, Данияда да дәл сондай. Біздің ұлттық құндылықтарымыз президент айтқандай, адал адам, адал еңбек, адал табыстан бөлек, ұлттық код, ішкі мәдениетті қалыптастыру, вандализмге жол бермеу, ысырапшылықтан алыс жүру деген сияқты. Аман мырза, біздің ұлттық, барлықтарыңызға қойылатын сұрақ, ұлттық заманауи құндылықтарымыз қандай болуы керек? Сіздер қалай ойлайсыздар? Әр мемлекетте онда бізде жалпы адамның өзінің табиғатына бар нәрселер маңызды. Мысалы айтып кеткен бағана тазалық, тәрбие, білім, ол міндетті түрде керек. Ал енді өзіміздің Қазақстанның ерекше айтылатыны, бұна өте күшті сөз ол, және терең мағыналы ол адал деген. Со адал деген ішіне көп нәрсе кіреді. Ол біріншіден мировоззрение, адамның өзінің сана сезімі, ойы, қалай өзінің ұстанымы. Және мына қазіргі заманауи неде жылдам тез бәрі өзгеріп отқан кезде, әрқашан жас және мықты болу үшін адам өзінде ішіне сана сезімдегі адал принциптар болу керек. Сол табиғатқа да, мемлекетке де, басқа азаматтарға да, және өз өзімен де. Міне, сол үшін менімше бірінші орында адал деген үлкен терең... Адал еңбек. Жақсы, сіз не ойлайсыз? Басты құндылық не болу керек Қазақстанның? Отан, тәуелсіздік, егемендік, туған жерден басқа. Басты құндылық, бір ауыз сөзбен. Басты құндылық адам болу керек. Адам? Адал адам болу керек. Және сіздер айтып жатсыздар ғой, ескішілікке жаңағы көңіл бұрмай, алға қарай ұмтылу керек. Әрине ол дұрыс, бірақ өткенін білмей, болашаққа жол жоқ деген тағы сөз бар. Сондықтан да біз тарихымызды, ұлттық ерекшелігімізді де біліп, өзіміздің төл тума тарихымызбен ерекшеленіп, өзіміздің ұлттық құндылығымызды да дәріптеуіміз керек деп ойлаймын. Мемлекет басшысы ұлттық құндылық деп мінекей 10 күн наурыз наманы белгілеп отыр. Адал еңбек, адалдық, жалпы әділеттік қоғам деген тұжырымдамаларды бойымызға сіңіруге барын салып келе жатыр. Бірақ соны блогерлер қауымы, жастар қауымы қабыл алып жатыр ма, жоқ па? Әрине қолға алып жатырмыз. Мен ойымша қазіргі заманның адамы қандай болу керек деген сұраққа мынандай бір ой бар. Өткенді білетін, бүгінгі күнді қадірлейтін, болашаққа сенетін болу керек. Және ол тек қана өз бір күндік өмірмен сүрмей, ертең мен болашаққа, жастарға, өзімнен кейін қандай құндылық қалдырамын деген ой болу керек. Бұл біріншіден. Екіншіден, ел боламын десең бесігіңді түзе дейді. Ал бесігіңді түзегің келсе, әйелдің халін түзе. Бұл Мұхтар Әуезовтің сөзі. Біздің елде халықтың көпшілігі ол әйелдер. Егер әйелдің жағдайы жақсы болса, мұнда да көріп тұрсыздар, қаншама аналарымыз, ардақты аналарымыз, әжелеріміз, әпкелеріміз, сіңілерім қасында тұр. Менің ойымша бұлардың барлығы мен сөзіме қосылады. Әйелдің жағдайы жақсарса, біздің қоғам алға дами түседі. Мына 200 мыңнан астам азамат, мемлекет басшысы айтты ғой, 200 мыңнан астам азамат ресми түрде қазір шетелде жұмыс істеп жүр. Оларды модерн номадс, яғни мәдениетті көшпен деп айтамыз ғой бүгінгі. Шетелге кетіп жатқан азаматтарды біз айыптай алмаймыз. Олар сол жаққа барып бірдеңке үйреніп келеді. 90-шы жылдар Германияға көшіп кеткен азаматтардың өзі, мысалға, қазірдің өзінде бізде зауыт фабрикасы жатыр, сол емес пе? Әлемге Қазақ елін сол азаматтар танытып жатыр деп айта аламыз ба? Шетелге келіп жатқан жастарды. Және сол азаматтарды жаңа заманның адамы деп санайсыз ба? Міндетті түрде, себебі ол да жұмсақ күштің бір форматы, саяси термин болса да, бірақ мында әр азамат өзінің тек қана өзінің ойын емес қой, мемлекет таныстырып отыр ғой шетелде жүрсе де. Ол ояқта жеңіс, жоғары лауазымды қызметке жетсе де, қандай бір өзінің саласында спорт болсын, мәдени болсын, өзінің саласында көтеріліп отса, ол тек қана өзін емес, өзінің мемлекетін және өзінің туған жерін шығарып отыр. Бұл да саясатта жұмсақ күш дейді. Ол міндетті түрде ол процесс бірге жүретін. Ол бізге қайтып келеді ма, келмей ма, не болса да, ол бізбен бірге байланысты және бізбен бірге байланды. Жоқ, енді мен сізге былай қояйыншы, сұрақты ондай болса. Мысалға, иммигрант деген кезде, мысалға, шынын айту керекміз, кез келген мемлекетке бір сентименталды түрде, немесе бір олардың қалыптасқан көзқарасына қарасты бір сезімтал түрде қабылдаймыз, кейбір иммигранттарды, кейбір елдің мүшелерін, мысалға. Америкалық көзқарасын қарайықшы, америкалық көзқараспен. Біздің еліміздің өкілдерін шетелдерде, біздің иммигранттарды, біздің ұлтымыздан шыққан иммигранттарды қалай қабылдайды? Қандай деп қабылдайды? Осындай бір көзқарас қалыптасты ма, әлі оған уақыт керек па?
Біріншіден енді біздің елден ондай көп иммигранттар шығып, ол жағынан үйтіп пікір қабылдайтын дегенде әлі айта алмаймын. 200 мың адам аз емес. Сіз не ойлайсыз? Менің ойымша жаһандану процесінде, кешіріңіз, жаһандану процесінде бұл әрдайым болып отыратын процес. Елден елге көшеді. Мен шетелді көп аралаймын. Ең бастысы біздің қаракөз қазақтар ондай сервис жеріне жұмыс жасай бермейді. Біздің қаракөз қазақтар егер шетел асып жұмыс іздеп кететін болса, ақышқа кетіп жатады, интеллектуалды жұмыстарға кетіп жатады. Көпшілігі ондай қара жұмысқа кетіп жатқан қазақтардың саны онша көп емес. Біз соған қуануымыз керек. Бірақ ең бастысы менің ойымша, олар ол жаққа кетті екен деп олар қазақ болмай қалмайды ғой. Біз олардың қазақ екенін түсінуіміз керек. Олар ұлттық құндылықтарды сол жерде көрсете білу керек, сол жерде ассоциациялар құру керек және қазақтардың басын жинап, мысалы, Наурыз тойлап жатады. Мен көрдім видеода Корея елінде, ақшта барлығы Наурыз қазақша әдемі киімдер киіп Наурыз тойлап жатыр. Бұның өзі де бір ғанибет деп ойлаймын. Менің ойымша, олар ол жерде қалып кетпейді, олар қайта келеді, өйткені жасын ұлғайған сайын өз жеріңе кіндік қанын тамған атамекенге қайта келгің келеді. Жаңа заман адамы, жаңа технология, жаңа әдістер, жаңа мәдениет алып келеді деп жауабын алдық. Енді мынау интеллектуал жастар дегеннен шығады. Мен мына жердегі әжелерімізді, аналарымызды, апаларымызды бақытты адам деген келеді. Бұл апаларымыз бір мамандықты игереді де, өмір бойына сол мамандық сол адамды асырайды. Солай емес пе? Солай ма апалар? Өздеріңізге қол соқпаңыздар. Ал бізде қазіргі заманда міне бүгін таман оққан мамандығың бір жылдан кейін керексіз болып қалады. Бүгін дизайнер болдың ба, бір жылдан кейін керексіз. Архитекторды оқып шықтың ба, бір жылдан кейін керексіз болып қалады. Өйткені жасанды интеллект деген дүние пайда болды. Бізде үлкен суперкомпьютерлік отарлық, дата орталықтар ашылайын деп жатыр. Бірақ енді жастарымыз жаңа заманның көшінен қалмай, жаңа заманның адамы болу үшін мамандықты, апалар тыңдап алыңыздар. Немерелеріңізге айтасыздар үйлеріңіздегі. Мамандықты қалай игеру керек және қалай таңдау керек? Бұл соңғы сұрақ, қысқа нұсқа. Ең біріншісі, бір нәрсені қабылдап түсіну керек. Бұл заманның уақыт бойынша жылдам әр нәрсені тез өзгеріп, тез нәрсе және бір маманмен байланып қалмайды. Ол әрқашан өзгеріп тұрады. Жалпы бұл жылдамдық одан да тез болады болашақта. Біз біріншісі адамның үйрену процесі жаңа нәрсеге жұмсақ түрде ағылшын тілде skills дейді ғой, сол skills, яғни навыкты тез үйрену, соны дамыту керекпіз. Онда біз жоғарғы оқу орындарын бұрынғыдай 4 жыл емес, 6 айлық, 1 жылдық курстар ашуымыз керек шығар. 4 жыл деген тіпті керек десеңіз, қазір домбыраны 8 жыл оқисыз екі шекті. Жоқ, оны мамандар шешу керек. Бізге маңызды сол бағанағы жаңа үйренетін скилдарды дамытып, үйрету керек, біз соған мән беру керекпіз. Ерлан мырза. Сөзіңізді, анау расында да өзгермелі әлемде білім алу өзгеріп келе жатыр. Және оны 4 жыл, 5 жылда оқып, меңгеріп, диплом алып, маман боласың деген бір ондай қағида жоқ қазір. Сондықтан үнемі ізденісте болған адам, үнемі талпыныста болған адам, ол өз жетістігіне, арманына жетеді. Иә, қымбат спикерлер, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс айтамыз. Бұдан бөлек қазіргі ең дамыған мықты жоғарғы оқу орындарының бүкіл мамандықтары Оксфорд, Кембридж, Гарвард дейміз ба, сол жердегі барлық білімнің барлығы ашық ақпарат көздерінде тұр. Оқиым деген адамға ешқандай шегара кедергі жоқ. Аман болайық, жаңа заманға лайықты маман болайық. Сау болыңыздар. Рахмет, Ерғанат. Я маңызды тақырып, осы дискуссия алаңына келген қонақтарымызға алғыс білдіріп, қошемет көрсетіп қояйық. Наурыз мерекесі құтты болсын. Я Армангүл айтады, ең әдемі киім ол өз ұлтыңның киімі дейді. Расында бүгінгі біздің алаңымызға келген қонақтарымыздың көпшілігі де мінекей ұлттық киіммен келіп отыр, жарқырап отыр. Қандай әдемі, я? Я, өте әдемі. Я, осы ретте біз осы біздің алаңымызға осы ұлттық киімімізді дәріптеп шығарып жүрген этнодизайнер Эльза Қалиева және дизайнер Жадырагүл Жиенғазиеваны шақырып, аз кем әңгімелесек. Я, ханымдар, ортаға келсеңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Өте әдемісіздер, үстеріңіздегі өздеріңіздің туындыларын шығар, иә? Әрине. Біздер бұл этнодизайнды халыққа көрсетіп қана қоймаймыз, және өзімізде дәріптейміз, шетелде жүрсек те, үйде жүрсек те, тойда жүрсек те, тек ұлттық киіммен жүруге тырысамыз. Бәрекелді, көп рахмет. Ханымдар, енді жалпы осы ұлттық нақышта киім тігу идеясы қайдан келді, сұраныс көп пе қазір?
ұлттық киім дизайнын өзім таңдаған кезде өзім қатты жақсы көрем. Я кішкентайымыздан әжеміз дәріптеп өсірген осы кәжекей киіп, үкілі киімдерді киіп, неге десеңіз, жер бетінде білесіздер ғой, қаншама халық бар, өзінің ұлттық киімі жоқ, ұлттық тілі жоқ өзінің. Я, ал бізде сол ұлттық киім бар, қандай әдемі киім бар. Қазір біз шетелге показдарға барғанда Dior, Prada'lar біздің киімдерімізді ұстап көреді, мына ұстап көруге бола ма деп. Киізден тоқылған, мынандай зергер бұйымдармен тоқылған киімдерді өте сұранысқа ие және шетелдік дизайнерлер де матасына қазір оюлар түсіріп жатыр. Оюлар сөйлейді, оюлар емдейді деп жатыр ғой қазір негізінде. Сіздер шетелде жиі боласыздар ғой, шетелдік азаматтар біздің ұлттық киімімізге қарап не айтады? Олардың ойлары қандай, пікірлері қандай, эмоциялары қандай? Әлбетте тамсанатын шығар, иә? Өз басым 22-ші жылы 12 түрлі көрсетілімге бардым, соның ішінде 4-теуі шетелде болған. Сол жерде 70% біздің ұлттық киімімізді алып қалған келген адамдар. Шетелдіктер. Шетелдіктер. Мен ойлаймын, сондықтан біздің ұлттық киімімізді не біз өз жерімізде де, шетелде де бәрі өте күшті бағалайды деп. Маман ретінде сіздерден сұрайықшы, қазіргі қазақтың киімі қандай болу керек деп ойлайсыздар? Қазіргі қазақтың киімінің түрі көп қой, енді аналарымызға арналған, әжелерімізге арналған, қыз келіншектерге арналған, иә, өзіміздің мән мағынасы бар бәрінің де. Бірақ та қазір жастардың арасында енді сұранысқа ие ол күнделікті киюге ыңғайлы, бірақ та оюлар салынған әдемі көйлектер, киімдер және кәжекей, тақия, сәукелелер. Яғни жас ерекшеліктеріне байланысты ескеріледі ғой, иә? Матаның түсін қалай таңдалады мысалы? Өз басым матаның түсін таңдағанда біздер енді жастар мен де көп сұранысқа ие институт Пантон дейтін бар, дүниежүзілік институт цвета, түс, жаңа түсті шығарады. Мысалы былтырғы жылы Very Perry түсі болса, қазіргі жылда жаңағы басқа түс шықты, кішкене қызғылттау. Соған қарай жүгінеміз және де мысалы біздер батыстан, мен өзім батыстан болғасын, қою түстерді көп таңдайды. Мына Астана, Алматы кішкене жаңағы бұлыңғыр, сондай бір ақшыл, осындай қоңырқай түстерді көп алады. Көп-көп рахмет. Бүгін біздің мерекеге Наурыз 2024 сән үлгісін алып келдіңіздер, иә? Оның ерекшелігі қандай? Ерекшелігін айтсаңыздар, содан кейін өзім енді өзіміздің құндылықтарына зергерлі бұйымдарды көп саламыз. Өз басым жаңа дизайнымда және сол көп сұранысқа ие, мысалы мына күнделікті өзімнің үстімде қандай, сондай етіп те шығарамыз. Қазіргі топтамамның атауы Шабыт. Ал мен өзімді айтатын болсам, әшекейлер көп салмаймын. Ең басында құрақтан құраймын. Әртүрлі қырықтан әртүрлі дүниелер жасаймын, сонымен қоса оюларды да өзім жасап жаңартып, дамытып, бұрынғының алып, содан дамытып, технологияға сай әдемі оюлар шығарып жүр. Әріптесім Жадыраханның кеше топтамасын көргенде таңғалғаным, ол енді үлкен еңбек, сырма, сырып жасайды екен, енді біздің өзіміздің құрақ қой, енді біздерде құрақ көрпе бар да, құралсын деген мағынада берілген ғой қазақта біздерде. Құрақ көрпені әлі де қызға береміз, иә, күйеуге шыққанда. Расында, иә, шебердің қолы алтын дейді. Алтын қолдарыңыздан осындай керемет бұйымдар, керемет киімдер шыға берсін. Ендеше бүгін құр келген жоқсыздар, сән үлгісіне, сән топтамасына кезек берсек, иә. Thank you.
және Жадрагүл Жиенғазиева. Қош еметтеріңіз. Құрметті барша, бүгінгі мерекеге жиналған қауым, әз наурыз құтты болсын. Енді ұлттық ойындарының бірі ол білесіздер, арқан тартыс. Ортаға арқанды алдырттық. Енді ортамыздан мен-мен деген ер азаматтар шықса, осында арқан тартысам, өзімнің күшімді сынап көрем деген. Жалпы ережесімен таныстыратын ортамызға Расул Тіленов мырзаны шақырайық. Расул мырза, жалпы арқан тартыстың ережесімен өзіңіз таныстыра кетсеңіз. Ассаламу алейкум, құрметті халайық. Рұқсат етсеңіздер, арқан тартудың қысқаша ережесін түсіндіре кетейік. Жалпы тартыс екі жеңіске дейін өтеді. Бірінші тартыстан кейін командалар орынмен ауысады. Ортаңда сызық өшерден басталады. И осы шеңбердегі сызықтан өтсе, жеңіске жетеді команда. Ал енді бастайық. Әр командада 5 адамнан. Қазақстан телерадио корпорациясы жанкүйерлері қайда? Ой, мінекей. Ал енді Ғалым Махамбет бастаған өнер иелерінің жанкүйерлері қайда екен? Ой, тамаша. Ал ендіше өзіңіз бастап берсеңіз. Так, арқанды кереміз. Дайындал, тарт! Ал кеттік, тарт! Жер! Оп! Оп! Намысты берме қолдан! Болды, болды, болды! Тоқтаймыз! Тоқтаймыз, тоқтаймыз, тоқтаймыз! Құрметті қатысушылар, шемберден өткенде жеңіске жетеді. Шембердің сызығынан. Командалар орнымен ауысады. Ал, командастар! Екі жаққа орында ұсайық. Дайымыз ба, командалар? Дайындал. Тарт! Ал, кеттік! Тоқтаймыз, тоқтаймыз, тоқтаймыз. Есеп бірде бір. Ең басысы достық жеңді, солай ма? Тағы да бір орнымен ауысамыз, соңғы тартыс болады осы. Онда ер кезең үшке дейін дейді. Үшінші раунд, үшінші кезең, яғни шешуші кезең. Өнер иелері бастаған және Қазақстан телерадио корпорациясының әріптестері, яғни дәл қазір есеп бірде бір. Дайындал. Баста. Ал кет. Шап көле. Айды. Жібер. Тоқта. Ай, тамаша. Жеңіске жеткен Қазақстан телерадио корпорациясының әріптестеріміз, құттықтаймыз, кәнеке дуға шапалықта қояйық. Қалмаға келіңізші. Жалпы өзіңіз арқанды соңғы рет қашан тартыс ойнап едіңіз? Білмеймін, есімде жоқ. Кеше дейсіз. Айт мерекелерде, наурызда осындайда ғана тартысамыз ғой. Бала кезде жиі ойнаған шығарсыз? Бала кезде ойнадық. Бізде кәдімгі дене шынықтыру сабағында ойнай беретінбіз. Тамаша. Еркебаев елінің басты продюсері, танымал актер Ғалым Махамбетке шапалақ соғып қойыңыздар барша өнерлері. Және біздің Қазақстан телерадио корпорациясындағы әріптестерімізге дуғол шапалақ. Және Расул мырза, біз өзімізге алғыс білдіреміз. Ойын тамаша өтті. Ендеше ары қарай сөз кезегі әріптестер. Рахмет, Бексұлтан, көп рахмет. Нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейміз. Біздің той думанымыз, наурыз думанымыз әрине күй тартысыз өтпейді, сондықтан да қос домбырашы, қос күйші ортада. Күй сайысқа кезек берек әліге бір қошеметпен демеп жүрек өнер базарымызды әліге. Шап қале! Thank you.
Бәрекелді, көп рахмет сіздерге, қос өнерпазға, алғысымыз шексіз, ай, бәрекелді бір. Рухымызды көтеріп қойдығы шеркін, ал, тұғарнадағы Наурыз думанды одан әрі жалғастырамыз. Еп, 10 күнге созылған Наурыз заманның үшінші күні, салт дәстүр күні деп белгіленген еді. Иә, дұрыс айтасың, ғалымжан, дәл сол күні Талдықорған қаласынан көңіл қуантатын әрі қызықты жаңалық
келіп жетті. Жаңалықты білгілеріңіз келсе, экранға назар аударыңыздар. 50 баланың тұсау кесіліп, Қазақстан рекорд жаңартыпты. Қошемет көрсетейікші. Бір мезетте 50 баланың тұсауы кесілді. Бәрекелді, тұсауы кесілген балалардың қадамына құп бітсін дегіміз келеді. Құптарысын. Жолдары ашық болсын, оң болсын. Барлық тілектері орындалсын, үлкен азамат азаматша болсын. Я, осы ретте соны, тағы да біздің бір қонағымыз келіп отыр екен, сонау Ерементаудан келген қонағымызды хабарлап жіберсең, ғалымжан. Қадірлі құрметті меймандар, тағы да біздің бір қаһарманымызды қарсы алайық. Сіздердің ерекше ықыластарыңызбен Амангелді Доскенов мырза Ерементаудан арнайы келіп отыр. Қайырлы күн болсын. Расымен де қазіргі бейбіт өмірдің, бейбіт заманның қаһарманысыз. Сіз құтқарып алған жанның атында енді жақында ғана сәби дүниеге келді. Сіздің есіміңізді қойыпты қаһарман ретінде. Құтты болсын, сәбидің бауы берік болсын дегіміз келеді жаңа үш күнде келген. Енді осы оқиғаны өзіңіз баяндап берсеңіз, біздің қалың көпшілікке тағы бір еске салып. Наурыз мереке құтты болсын, құттықтаймын. Осы оқиға қаңтардың 10 күні орын алған. Сол күнде дауа қатты боран болған, аяз, бүкіл Ақмола облысы тас жолдары жабық болған. Кешкі сағат 7-де біздің өрт сөндіру бөліміне хабарлама түскен. Еркіншілік ауылының тұрғындары боранға адасып, қарға автокөлікпен батып қалды. Содан кейін біз құтқару автомобилімен іздеуге шықтық. 2 сағат құтқару операция өткізілді. Құтқару автомобилінің терезелері мұзға, қарға ұстауынып, жаяу іздейтін шешім қылдым. Содан кейін жаяу іздеп, 300 метрдей төменде қардың ішінде жеңіл машинаны таптым. Қардың ішінде, қарға көміліп қалған машина? Машинаның цветі ақ, көрінбейді қардың ішінде. Сол машинаның ішінде 2 кісі, кішкентай 10 жастағы бала, шешесімен, шешесінің аяғы ауыр. Содан осы кісілерді шығарып, скорый помощьқа апардық. Үлгердіңіздер? Үлгердік, иә. Тамаша, бәрекелді. Қадірлі бір қошемет соғып қояйықшы, қараңыздар. Біздің өмірімізді құтқаруға тікелей атсалысатын жандардың бірісіз. Расымен де жұмыс ауыр емес пе? Қорқыныш, үрей болған жоқ па сол кезде? Әрине, біздің жұмыс оңай емес. Шығулары әртүрлі болады. Қорқынышты жағдай да болады. Шашайтында жағдай болады. Осы мамандығымызды өзім таңдадым, маған өте ұнайды. Еліміздің халқыңызға көмек көрсету біздің борышымыз деп санаймын. Рахмет, тамаша. Борышыңызға адал екенсіз. Yeah. Ендеше сізден мерекелік бір тілек сұрасақ. Ал енді Наурыз мейрамы бәрімізге құтты болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Төтінші жағдайлар аз болсын. Құттықтаймын, рахмет. Рахмет. Амангелді Доскенов, қошеметтеріңіз айтыңыздар. Бейбіт өмірдің батыры, бейбіт заманның батыры. Көп рахмет сізге, төрлетіңіз. Рахмет, сау болыңыз. Аман жүріңіз, көп рахмет. Мереке құтты болсын. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Қадірлі ағайын, құрметті меймандар, бүгінгі кешімізге ұлттық арнадағы Наурыз думанға көптеген осындай қонақтарымыз келді. Дархан, сөз тізгін өзіңде. Құрметті ағайын, бүгін Наурызға келген осы ағайынның ішінен мен мынау қандай аспап деп сұраймын, дұрыс жауабын берген адамға сол аспапты тарту етіп жіберемін деді. Я, ендеше, Азамат мырза, өзіңіз айтыңызшы. Жақсы, Наурыз құтты болсын баршаңызға. Біз сіздерге Қазақтың көне музыкалық аспаптарын ала келдік. Және сіздерге бір сұрақ қойтын болам, кім жауап берсе, соған Қазақтың састырнай деген аспабын сыйға беремін. Састырнай аспабының ойналу тәртібін сіздерге түсіндірейін, кез келген адам 5-7 минут аралығында үйреніп алады. Бұл мынандай састырнай деген аспап, мінекей састырнай аспабының үйрену қағазы бар. Сіздің қолыңыздағы көрсетсек халыққа. Мінекей, мына жерде, мына қолымызбен ұстап көмектесіп жіберіңіз, мына жерде састырнайдың бейнесі бейнеленген. Егер оның 4 нүктесі қара болса, жабу керек, ақ болса, ашу керек. 1 деген жерін қараңыздар, барлығы қара. 2 деген жерін қараңыздар, ашылды. 3, 4, 5, 6. Яғни 6 нотасы бар. Ары қарай сандық жүйе тұр. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Сіздер мына картинаны қайталасаңыздар, бірінші ән орындалады. Ол елім аяны. Және дәл осындай Қазақтың біраз әндерін орындауға болады.
Енді сұрақ. Менің сұрағыма кім жауап берсе, дәл осы аспапты бүгінгі туман тойда сыйға беремін. Жана сіздерге ойнап, сіздерді шақырған мына бір үлкен аспаптың аты қалай? Ал, құрметті ағайын, сұрақ. Керней, мінекей, өзі табылды, керней. Керней деп жауап берген, келе қойыңыз. Келе қойыңыз. Бұл қазақтың үрмелі аспабы, бұл мен туыстас, өзбек үйгір халқында да бар. Қазақта бұны керней аспабы етеректе соғыс жорық уақытында пайдаланған. Дауысы 4 шақырымға жетеді, және 5 кернейші қатарынан тұрса, 20 шақырым жердегі ақпаратты алуға мүмкіндік болған. Бұл қазақтың сол уақытта өркенетіндегі мықты құралдардың бірі. Құтты болсын қазақтың састырнай аспабы. Ай, тамаша, керемет, рахмет. Құтты болсын дейміз. Мінекей, нағыз той, нағыз наурыз осындай құрметті ағайыны сый тарту етеміз. Кеттік. Ал, келесі сұрақ. Ол осымен бір сұрақ. Ал енді қараңыздар, жаңағы састырнай аспабы қалай жасалады, соны көрсетейін сіздерге. Мынау арнайы қалып, соның ішінде жаңа сіздердің келердің алдында сазды салып қойған болатын қалыпқа қазір ашып көрсетемін. Ішінде қазақтың састырнай шыға келеді және бұл балбалтас пішінінде. Тағы бір сұрақ қоямын. Кім жауап берсе, дәл осы аспапты да сыйға беремін. 1, 2 Үш, қараңыздар. Мынау кәдімгі саздан салынған састырнай аспабы. Ойығын салып көрсетемін қазір көздеріңізше, және үрлеп көрейік. Ойнап тұр мінекей. Енді сұрақ сіздерге. Жаңағы соққан аспабымыз ұрмалы. Қандай аспап? Аты бар тағы да. Дауылпаз емес екен. Қазақта 17 түрлі ұрмалы аспап бар. Соның ең үлкенін ұрып соқтық, жаңа көрсеттік. Дабыл аспабы кім айтты? Дабыл, ой, тамаша, мінекей. Жаңа ғана жеңімпаз атанған біздің құрметті ағайын. Қонағымызға қол соғып қошым ете қойыңыздар, мінекей. Тағы да бір сый сияпатты өзіңізге табыстайықшы. Құтты болсын. Рахмет, көп-көп рахмет. Ұлыс оң болсын. Тамаша, керемет, рахмет. Жалғастырайық, аспап қалды ма бізде? Бұл доңызқауақ деп аталатын аспап, қазақтың даласында ертеректе тұран жолбарысы деген жолбарыс мекен еткен, және сол жолбарысты үркітетін аспап. Бұл қазір музыкалық аспап ретінде қарастырылады. Қазір көздеріңізше бұл аспапты ойнап көрсетеміз. Микрофонды былай қосып тұрсаңыз болды. Мен қазір қалай дабысталатынын көрсетемін. Ал, тамаша, құрметті ағайын, қолдап тұрайық, қанеке. Міне, ертеректе қолданған. Бұл ертеректе сол қамыс арасынан ауылдан ауылға өткен кезде, немесе мал қайырған кезде жолбарыс, тұран жолбарыс тартып кетпес үшін қазақтардың ойлап тапқан аспабы, және осы аспапты ойнаған кезде басқа жолбарыстар таянбайтын болған, және бұл үлкен өркениетті елдің қалған мұрасы. Тамаша, енді Азамат мырза, жалпы састырнайды үйренудің өзі бір қиындығы бар ма, немесе балаға қандай пайдасы бар деген сұрақ? Састырнай, жаңа көрсеткен састырнай аспабымыз үрмелі аспап. Үрмелі аспап ол өкпеге пайдалы. Және кішігірім моториканы дамытады, қазіргі таңда өте маңызды дүние. Сондықтан бұл аспаптың тағы бір үлкен маңыздылығы бұл өзіміздің ұлттық аспап, тұмардай ғып мойынға тағып жүріп, өзіміздің ән күйлерімізді орындай берсе болады. Енді жалпы келген халыққа тарту болсын, қазақтың көне шаңғауыз аспабында шабыт шығармамды орындап берейін, қабыл алыңыздар. Наурыз құтты болсын. Мінекей, құрметті ағайын, делебемізді қоздырған тамаша осындай қазақтың ұлттық аспаптары, және осы аспаптардың барлығын 1500-ға жуық аспапты сақтап, насихаттап жүрген Азамат мырзаға бір қошемет соғайық, ағайын, тамаша. Әртестер, сөз кезек өздеріңізде, қалай ұнады ма? Рахмет, рахмет. Азамат мырза және жігіттер, өнерпаздар, біз риза болып тұрмыз. Расымен де қадірлеген құрметті меймандар, біраз аспапты мойындау керек, көзбен бірінші рет қарап тұрмыз ғой, бірінші рет көріп тұрмыз. Сондықтан да бір қошемет соғып қояйықшы, осындай мұраны сақтап жүрген өнерпаздарға алғыс білдіреміз. Қазақстан телерадио корпорациясы бірге ТВ онлайн платформасын іске қосты. Иә, қымбатты көрермендер, бұл платформада қазірдің өзінде 9000-нан астам түрлі
телехикаялардың, түрлі шоулардың, спорттық жарыстардың, сайыстардың, мультфильмдердің балаларға арналған барлығы бар, ең басты еш жарнамасыз, қымбатты көрермен, мына QR-код арқылы дәл қазір жүктей аласыздар, қымбатты көрермендер, Android болсын, Apple болсын, iOS болсын, кез келген бағдарлама арқылы тіпті теледидарға да жүктей аласыздар, сондықтан да мархабат дейміз. Керемет, шын мәнісінде балаларға ең жақсы дүние мультфильмдерді қарап отырсаң ортасында жарнама қосылып кетпейді, иә? Жақсы емес пе? Миларын уламайды былайша айтқан кезде ғалымжан. Дәл солай, иә. Үзбей мультфильмдерін қарап отырады. Және осы Наурыз мерекесінде керемет өнерпаздарды тамашаласа ғалымжан. Иә, қадірлі ағайын, құрметті меймандар, бағана бері ән шашу болып жатыр, күй тартыс болды, күй сайыс болды. Ұлттық ойындарымызды ойнап жатырмыз. Енді дәл қазір қазақтың төл өнері, айтыс өнеріне кезек бергіміз келіп отыр, қадірлі ағайын. Сіздердің қошеметтеріңізбен. Ендеше Ерке Бұлан Қайназар мен Әсем Ереже қызы осында келіп отыр екен. Қыз бен жігіттің әдемі айтысын бірге тамашалайық. Сөз бастасам топ басындай, қоймаушым дауысымды көп қазырмай. Ассалаумағалейкім қалың қазақ, көнеден келе жатқан тек тасылдай. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, халқыма ырыс болған көп ғасырдай. Ағайын улап шулап қоймаймыз ба, қостойын қабат болған сәт досындай. Әнші күйші күреспен бәрі дөтті, ұлы тойды жаңғыртып сәт досындай. Ей, сіздерден басқа біздің кіміміз бар, шашылсын тойға жырым от шашудай. Сарарқадан ел жіреп сәлем берді, мерген Самарханның көк тасындай. Әуелі бұл дүнияға топырақтан адам өнген, артынан жаратылып хауа келген. Исраил, Мекаил неке қиып, Құдай Абыл қабылдай бала берген. Содан бері жүк болып ер мен әйел, жердегі 7 миллиард тарап өнген. 7 миллиард ішінде әсем ғана айтыстан оза шауып дара келген. Теңімді әлі таба алмай жүрмін ғой деп, айтысқа бара берген, бара берген. Жыл сайын қалың малын қымбаттатып, жүлдесін ала берген, ала берген. Сүйтіп жүріп қанша уақыт, қаншама жыл өтті ғой. Ақ бозатты ханзадам келеді деп, бұрымын әр күн сайын тарап өрген. Содан бері қанша уақыт өтсе де, содан бері болмапты ханзада мен хабар елден. Ақ бозатты ханзадан келмеген соң, қасыңа өзім келдім қара кермен. Қыздың жасы 18 дейді қазақ, бабамыз саған солай баға берген. Мен одан да жас артып жіберейін, Құдайға шүкір бұған шама келген. Ал енді сылқымыма сөз берейін, үш көбейті 15-ке жаңа келген ай. Қазағымнан арылмайды. Ұлыстың ұлы күнін ұлықтаған, мұндай той күнде бізге табылмайды. Салпенен санамызды дәріптеген, шайырын аққа қазақ қашан сағынбайды.
ақындарын қабылдайды. Жүрегі жырдан саған жұртты көріп, жігерін одан сайын жалындайды. Басқалар тәпсісінен жаңылса да, бұларына дәстүрінен жаңылмайды. Көнереме әдемі әзіл айтып отырмаса, ақынның көсегесі көгереме. Ханзадан келмеген соң мен шықтым деп, шаттыққа ерке бұлан бөленеме. Наурызда күн менен түн теңелсе де, қарагер ақ бозатпен теңелеме. Келіпем ғой, мақсатын әсеменді шегереме. Барлығын планымның бұтшыт қылып, ер бейіп келіп алдың неменеге ол. Солайды біреу дүздеп келдім деші, ер бейдің деп әсем біздерге сен күлмеші. Бозатты ханзадам келеді деп, халықты қиялыңа сендірмеші. Құдай мені өзіңе жұп қылып тұр, ерлерден артық екен ердің несі. Күткенің келеді деп жүрген кезде, әсем жанау қартайып қалмаймысың, одан да көктеміңде сен гүлдеші. Наурызда Қыдыр баба келеді деп, ырымдап айтушы еді елдің көші. Қартайып пенсияға шыққан кезде, ел жұртын құрмет тұтып ат мінгізіп, сол кезде уайым қайғы жеп жүрмеші. Атыңның кекілінен сипап тұрып, ен қайда ақ бозат деп жүрмеші. Ай ей ей ей, қыз емес қыздың аты қызыл алма, алмаға тіс тимесе бұзылар ма. Ей Құтайдың құрт жемейтін жемісіндей, сақталған түрің әркім қызығар ма. Піскен жеміс үзілгіш келет дейді, күтіп тұр енді сені күзің алда. Ербегенге қызығып қараймын деп, байқамай сабағыңды үзіп алма. Десем де сендей достың бар бақыт, өзіңе өтпейді екен базына түк. Иесін ақ боз аттың қалай табам, күлдіріп жүрмесеңдер жадыратып. Отырған анау жерде жігітпенен, сөйлесіп көрсем деп ем сәлін атып. Қызғанып қара керге қамшы басып, артымнан қуып келдің аңыратып. Деп отыр қыз қумаймын асығатам, бәлесін қараңыздар дәмелінің. Мен сенің асығың мен ойнамаймын, басыңа келіп тұрса бәле қылғың. Мен сенің асығыңды шығарайын, жалмауыз нөмірін айтшай әйеліңнің. Дәл бір жан ақан сері болмасаң да,
табасың. Біле алмай не деріңді дал болдың ғой. Әсемге жиырма жыл күйеу іздеп, бекерге уайымдап шал болдың ғой. Киініп алтыннан да киім сауыт, мінген біз тұлпарды да қиыр шауып, сен мені қызық ата деп қалдың ба? Көрейік көңілдің біз күйін шалып, батаны мен бергенде қатырам ғой. Көп болсын дәл осындай жиын сауық, жаңа жыл жаңа бақыт алып келсін, ескінің кемдігіне тыйым салып. Әр қазақтың ұрпағы өсіп өнсін, оңаша отау құрып үйін салып. Төрт түлігің шырқырап төрт тарапта, әр үйдің маңайынан үйір шауып. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалап, балалар шауып жүрсін сүйін шалып. Е Құдай айтқан батам қабыл болсын, әумин деп қол жайып жиылса жұрт. Қасымда көп отырған әсем қызда, басына ақ жаулығын биыл салып. Ақмол болсын дегенде әумин деп отырсын бір отауда сыйыр сауып. Еркебұлан қош аман бол, тым бөлексің, жаратқан шапқан сайын жүлделетсін. Берілген уақыт бізге бітіп қапты, әйтпесе жырдың шоғын үрлемексің. Бірлікке бағытталған бұл мереке халықтың ынтымағын іргелетсін. Айтысқа қолын соғып отырғанның жастары барлығының жүзге жетсін. Әз Наурыз бүгін 10 жыл, 10 ай, 10 күн тойланатын, 30 күн тойланатын күнге жетсін. Ай, бәрекелді, қошеметтерін саямаңыздар. Еркебұлан Қайназар, Әсем Ереже қызы. Ал енді, қадірлі құрметті меймандар, Наурыз думанды одан әрі жалғастырамыз. Келген қонақтарымыз өте көп. Қазақстандағы Түркияның консулы арнайы келіп отыр. Ендеше әріптесіме сөз тізгінін ұсынайын. Ая. Рахмет ғалымжан, ал біз әрмен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір менің жанымда ерекше қонақ, Түркияның Қазақстандағы елшілігінің консулы Еркен Семих Устюрк мырза. Еркен мырза, қош келдіңіз, Наурыз құтты болсын. Сіздерше түрік жұртында бұл мереке Султаны Невруз деп аталады. Жалпы түрік халқы бұл мерекені қалай атап өтеді? Бізбен айырмашылығы бар ма? Мәрхабалар, қош бұлдық. Өнцелікте бұл құтты байрамда бізді дәвет еттіңіз үшін қардаш Қазақстан халқына çok teşekkür ediyoruz. Nevruz Bayramı tarihi yaklaşık 5000 yıldan fazla bir süreye dayanan çok kadim bir Türk bayramıdır. Tüm Türk devletleri coğrafyasında olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde de bu bayram Mart ayında 21-23 Mart tarihleri arasında kutlanmaktadır. Esasen Osmanlı Devleti döneminden Cumhuriyet dönemi ve günümüze kadar Nevruz Bayramı Türkiye'de, Anadolu'nun farklı bölgelerinde herkesin geleneklerine, göreneklerine ve adetlerine göre kutlanmaktadır. Ya köp rahmet, osınday Kazak eli üçin keremet Nauruz bay merekesinde bizni osınday keremet iş-çarağa çaqırıp otırgandarıñız üçin bawırlas Kazakstan xalqına özimniñ alğısımdı bildiremin. Jäne bul Nauruz merami negizinen 5000 jıldıq tarihi bar, sonday tamırı tereñde jatqan mereke dep aytalamın. Bul tek qana Kazakstanda emes, barlıq türkü elderinde sonday ülken ıstıq ıqlaspen toylanıp ötetin mereke. Bizde Türkiyada
Түркия Республикасы жарияланғаннан бастап, бүгінге дейін осында керемет тойланып жатқан мереке, көптеген іс-шаралар өтеді. Сондықтан осында болғаныма бүгін өте қуаныштым. Ал мен сөз тізгінін өзім әріптестеріме беремін. Я, рахмет Ая, барша Анадолы жеріндегі түркі бауырларына да Наурыз мерекесі құтты болсын деп айтамыз. Біз жалғастырамыз әрі қарай. Армангүл, білесің бе, бір қызық дерек, Қазақстан бойынша Наурыз есімді 1472 адам бар екен. Және бұл есім жынысталғамайды, ол балаға да, қыз балаға да қойыла береді. Тағы бір дерек, Наурыз есімді азаматтар Маңғыстау, Түркістан, Қызылорда облысында көп тұрады екен. Енді бұл ертеден қойылатын есім ғой. Тарихқа көз жүгіртетін болсақ, Шерхан Ақордада, Алтын Ордада Наурыз деген хан болған дейміз. Иә, Наурызбай, Наурызбек, Наурызгүлдерді жиі кездестіреміз. Иә, оның рас, Остана Наурыз сөзінің, Наурыз мерекесінің ежелден бар екенін білеміз. Иә, осы ретте енді бұл мереке барша бүкіл Қазақстанда тойланып жатыр. Осы ретте сыр елмен тікелей байланысқа шықсақ, дәл қазір әріптесім Әлібек Серікұлы көпұлтты ауылдан байланысқа шығып отыр. Қайырлы күн, Шерхан. Иә, бірлігі мен тірлігі жарасқан көпұлтты ауылда әз Наурыз жалпы халықтық мереке екені сезіліп тұр. Қыстан аман шыққан тұрғындар ұлыстың ұлы күнінде ұйысып, бір-бірімен төс қағыстырып, жыл басымен құттықтап, мәз мейрам болып тойлап жатыр. Мерекеде өзге ұлт өкілдері өздерінің ұлттық тағамдарын дайындап, дастарханға жайып, қазақы дәстүрге тән қонақжайлығын танытып жатыр. Сондай-ақ мына жерде көпшілік тағатсыздана күткен Наурыз көже пісіріліп жатыр. Ұл соң болсын, мына көженің иісі мұрынды жаратты. Қандай дәм қостыңыздар? Біз Наурыз көже пісірдік, 7 дәнді қосып, Наурыз көжені пісірдік. Жылда осылай біз Наурыз көжені пісіріп, бәріміз ауыз тиеміз. Наурыз құтты болсын, тек қана бақыт, құт береке әкелсін. Рахмет, мереке құтты болсын. Ал қызықтың барлығы мына жақта, мына жақ қарай жүрсек, қыздар алтыбақан теуіп, қыз жігіттер алтыбақан теуіп, әндетіп, думандатып, мәз мейрам балалар асығатып, тоғыз жұмалақ ойнап, асыр салып жатыр. Ал спорттық сайыстар осы шараның көркін қыздыруда. Міне, қошқар көтеру сайысы, жігіттер қошқарды көтеріп, өзінің мықтылықтарын көрсетіп жатыр. Айта кетейік, ең көп көтерген адам қошқарды үйіне алып қайтады. 17, 18, 19, 20. Ой, молодец. Міне, 20 рет көтерген ауыл тұрғыны, есіміңіз кім? Алмас. Сайыс қалай өтіп жатыр? Наурыз мерекесі қалай, сезіліп жатыр ма? Иә, иә. Жақсы өте жақсы. Не айтасыз? Наурыз құтты болсын деймін. Оразақ ауыл болсын. Неше рет көтердіңіз? 20, 20. 20 рет көтердіңіз. Іске сәт. Жалпы мерекелік думан мұнымен аяқталмайды. Қазір ұлыстың ұлы күнін дәріптейтін сахналанған көрініс қойылып, өнерпаздар ән мен жырдан шашу шашып жатыр. Оннан аса ұлттың өкілі бір үйдің баласындай бірігіп, татулықтың, достықтың озық үлгісін көрсеткен үшінші интернационал ауылындағы Наурыз тойы осымен ерекше. Шерхан. Рахмет Әділбек. Рахмет Әділбек. Расында сыр елінде мереке кең көлемде аталып өтіп жатыр екен. Той той қаласын. Қадірлі көрермен, ұлыс оң болсын. Ал біз мерекені жалғастырамыз. Досым Жан Таңатаров, қарсы алыңыздар. Ассалаумалейкум. Наурыз мерекесі құтты болсын. Қана мерекені мерекеге ұқсатайық, ар жақтағы отырғандар ортаға келіңіздер, көңілдіреп билейік. Қара жорға қамажай, қамаша билеп, көңіл көтеретін мереке. Сондықтан мереке құтты болсын, Наурыз құтты болсын. Келіңіздер, көңілдірек. Әтір шаш
қанымыз бен қыздарымыз керемет деп жауап жатыр. Ұлыс оң болсын, Наурыз мерекесі тағы да құтты болсын. Тентек жан бол, терезені бытырам мен атып тұр. Кенеледі жер өзегі. Көп рахмет. Наурыз мерекесі құтты болсын. Армангүл, Армангүл. Наурыз мерекесі құтты болсын. Ой, рахмет. Кішкентай ғана қызғалдақты арнайы сен үшін алдым. Көп-көп рахмет. Әдетте біз қыздар тек қана 8 наурызда гүл алатын едік. Мынауың ерекше тосын сый әсерлі болды. Рахмет, Шерхан. Қызғалдақ көктемнің нышаны ғой, гүлдердің патшасы деп те айтып жатады. Наурыз мерекесінің де бір символы ретінде осы қызғалдақ гүліне айналдырайық деген ұсыныстар айтылып жатыр. Рахмет, рахмет. Шынымен адамды қуанту үшін үлкен дүние жасаудың қажеті жоқ негізі. Осындай кішігірім нәрседен адамның көңілі марқайып қалады. Шерхан секілді, я, осы қызғалдақ дәстүрін сыйлауды баршамыз қолдап, Наурыз мерекесінің нышанына айналдырсақ керемет болар еді. Иә, қызғалдақ бұл қазақ даласының бренді, біздің елде 32-ден астам түрі өседі. Иә, ұлттық брендті қалай қалыптастырамыз деген сұрақ күн сауалынан түскен емес, және бәріміздің көкейімізде тұр. Демек, сөз тізгінін біз әріптесіміз Ерғанат Көпжасарға береміз. Енді біз, яғни мына тұрған сіз бен біз қазақты қалай әлемге таныталамыз деген тақырыпты талқылағымыз келіп отыр. Сахна төріне рұқсат етсеңіздер, парламент мәжілісінің депутаты Жанарбек Әшімжан ағамыз шақырамыз, қарсы алыңыздар. Міне, халық жақсы көреді деген осы. Осы жердегі халықтың 30%-ы сол азаматтың киімін, сол азаматтың брендін киіп келіп отыр. Қарсы алыңыздар, этно дизайнер Тәрбие Айдынбаева ханым. Дауыс қайда дауыс? Және кино театр актері Нұркен Өтеуіл мырза, блогер Алмаз Алтай. Құрметті мырзалар, біз осы 30 жылдың ішінде қандай брендпен әлемге өзіміз танымал қылдық? Бір бір ауыз сөзбен, уақыт өте тығыз. Жанарбек мырза. Қазақтың ән күйі мен бір Димаштың өзі соңғы уақыттардағы, ол да біздің ұлттық брендке баланып. Димашқа қол соқ қояйық. Димаш енді соңғы 5 жылда ғой, сізді қалай ойлайсыз? Тәрбие ханым. Қазақ халқын танытатын 4-5 дүние бар, оның ішіндегі менің айта кететінім ол ұлттық киім. Ұлттық киім арқылы біздер өзіміздің келбетімізді, кескінімізді көрсете аламыз. Мен ең бір сүйікті сөздерім бар. Ол ең әдемі киім, ол ұлттық киім деген сөзім. Ол жай ғана айтылған сөз емес. Ол сан жылдар бойы осы тәжірибемен бірге келген принциптерімнің бірі деп есептеймін. Сондықтан да ұлттық киімді біз күнде киіп, осыны жалғастыра түсуіміз керек деп ойлаймын. Қазір оған ораламыз. Ойыңыз? Менің ойымша, қазақты 30 жылда танытқан дүние ол дипломатия, елшілік деп ойлаймын. Біздің 30 жылдағы ең мықты дамыған мектептеріміздің бірі бұл дипломатия, әлем елдерімен қарым-қатынас. Қазақстанның геосаяси, географиялық орналасу орындарында өздеріңіз жақсы білесіздер. Жаңбырдың арасымен суғылмай алып келе жатқан елдің. Өте жақсы пікір, дипломатияның арқасында ұтымды.
Шешім, Нүркен Мырза. Біздің әлемдік брендтер енді мына ЮНЕСКО әлемінде тойланып жатқан біздің ұлы тұлғаларымыз. Әрбір осы қазақтың мәдениетіне, осы әдебиетіне үлес қосқан сонау ғасырдан бері қарай келіп жатқан Құрманғазы бабаларымыздан келе жатқан біздің күйшілеріміз мен үшін әлемдік бренд деп саналады. Ұлтты әлемге танытатын осындай үлкен-үлкен тұлғаларымыз деп есептейді. Күй мен жыр, ән мен күй дейсіз ғой, иә. Ұлттық брендке айналады. Бірақ енді осы 30 жылдан неге бізде мысалға сіз киногер ретінде сұрайшы, кино маман ретінде неге 30 жылда сол кеңес одағын біз сынай береміз ғой, бірақ та сынаудың да жөні бар. Сол кеңес одағында біздің алтын қорымызға айналған, әлемге бізді танытқан қаншама тамаша кинофильмдер түсірілді, иә? Ал осы 30 жылда сондай фильм бар деп айтасыз ба? Міне, шықты, танытты деп. 30 жылда өзіңіз білесіз, бізде неше түрлі тарихи кинолар түсіріліп жатты, Қазақ хандығы туралылар түсіріліп жатыр, көшпенділер фильмдер түсіріліп жатыр. Білесіздер ғой, қандай фильмдер түсірген. Бірақ ол қай жағынан болсын, дәріптелу жетпей жатты ма, бір үлкен бір кемшіліктер болып жатты. Қазір енді тағы да өткенде үлкен құрылтайда президентіміз айтып кетті ғой, осы Алтын Орда туралы біздің тікелей мұрагер ретінде үлкен-үлкен тарихи дүниелер осы кино тілінде, деректі фильмдер ретінде, сериалдар ретінде қазір әлемге танытуымыз керек біздің тарихымызды. Жалпы біз ұлтқа тиесілі, ұлттық құндылыққа байланысты дүниелерді кегезде президенттің пәрменсіз-ақ жасауға болатын дүниелер бар. Сон әрқайсымыз ұлттық мүдде ретінде қарасақ, жеке бастың мүддесі емес. Сонда біз әр нәрсеге жетістігіне жетеміз, нәтижесін көрсете аламыз. Мен осылай ойлаймын. Айтуға оңай. Міне, президент айтып жіберсе күшті. Айтуға оңай. Мен байқадым, қазір қарадым, кешеден бері осы ұлттық киім деп жатырмыз ғой, да? Қазақ ұлттық шынымен ақ болмысы міне енді көрінген сияқты болып көрді. Осы бір залға кіріп келген кезде мына апаларымызды көрген кезде сіздің әлемдік брендіңіз киіп жүрген үстіңізде түк болмай қалады екен. Міне ұлттың болмысын осылай көруге болады екен. Мен соған көзім жетті. Мен Тәрбие ханым міне осы жерде тұр, жаңа сөйлестік, ертеңнен бастап ұлттық киім киеміз. Ерғанат, осы жерде мен бір... Сіз Тәрбие ханымның алдында менде шапан жоқ деген сияқты қылдыңыз ба, деймін? Әрі қарай. Бір мәселені қосып жіберейінші, сарайшық құрылтайында айтылған мәселенің бірі, президент өте көп мәселені айтты, анау елтаңба деген нәрсені айтты, тағы да ауыл мәселесі, жұмыссыздық, жастар арасындағы түрлі келеңсіз жағдайлардың барлығын айта келе, ол кісі айтты, қазақтың тарихында, қазақтың болмысында қара жамылу, қара кию деген нәрсе болған емес. Міне, қара жамылу, қара кию бізде болған жоқ. Болған емес, бірақ қазір соған жұртқа еліктеп, әртүрлі халықтарға солықтап жүргенімізде біз өзгенің таңсығын өзімізге таңсық қылып алып жатырмыз. Сондықтан да әдемі киім ол ұлтыңның киімі өзіңнің. Басқа жұрттың қара жамылатын хиджабы басқа нәрсе емес деді ғой. Иә, расымен де жат ағымнан да, яғни ұлттық иммунитет, ұлттық бренд бізді құтқара алады, қымбатты көрермендер. Қараңыздаршы, міне, кимешегін қараңызшы, кимешегін. Кім апамды харам киінді деп айта алады, айтыңыздаршы. Алтын құрсақты анамызға міне бет жүзі ашық, ақ дирадырлы, кез келген паспорт үстелінен опоға өте алады, бетін ашып шықпайды. Қандай мейірім мына кимешектің ішінен көрініп тұр. Қазір енді біз ұлттық киімді ғана бренд ретінде айтпай ақ қояйық. Ұлттық фильмдеріміз бар, жүріс тұрысымыз бар, мәдениетіміз бар, ішіп жейіміз бар. Бұның барлығын біз брендке айналдыруымыз керек. Бірақ ең үлкен мәселе біздің киген киімімізден басталады ғой. Бұл сенің киімің киімге қарап қарсы алады, өздеріңіз білесіздер. Біз шапанды мысалға кигеннен ұялатын заман болды. Болды. Болды ғой, болды. Сіздер осы брендті қалай трендке айналдырдыңыздар қысқа нұсқа? Біздің басты мақсатымыз күнделікті өмірде кию. Сондықтан да қазіргі заманның біз байқаймыз, біздің ибалы қыздарымыз, айбарлы азаматтарымыз өзінің ұлттық киімді киген кезде ерекше ажықтанып, бөлекше құлпырып кетеді. Сондықтан да біздің басты мақсатымыз күнделікті осы киімді кию үшін, біздің қыздарымыздың, ұлдарымыздың жарқырап жүруі үшін күнделікті өмірге ыңғайлы дүние жасап шығару. Бүгінгі күнде мен ойлаймын, осыған жеттік, және тағы да алда осылай жұмыс жасаймыз деген. Рахмет, қымбат спикерлер, барлықтарыңызға уақыт тауып келгендеріңізге алғыс айтамыз. Қазақша киінейік, қазақша жүрейік, қазақ болып өмір сүрейік, қазақ болу бренд болсын. Сау болыңыздар. Yeah.
көп-көп рахмет. Тағы да мереке құтты болсын. Жеткеншілер, қошеметтеріңіз. Мінекей осындай өнерлі қарындастарымызға дуғол қошемет әрине лайық. Қадірлі көрермен біз жалғастырамыз. Иә, жат боп бұрын бастары ешбір қосылмай жүрген жандар таныс тапса досындай. Ол осынау Наурыздың арқасы, ұлыс күннің шапағаты осындай. Сап тыйылып сарарқаның бораны күн үрлейді күмбезінен жоғары. Наурыздың 22-сі толғанда тоғысады 9 жылдың торабы. Иә, бүгін ақниет пен ақжарма тілектердің тоғысқан күні расында ұлыстың ұлы күні құтты болсын әр шаңыраққа қыдыр дарып бақ қонсын. Иә, тіршілік атаулы жасарып жайнады, Наурыз келді ағайын. Өткен жылға өкпе жоқ. Жаңа жыл баршамызға жақсылықпен келсін. Иә, Армангүл, Наурыз бұл жаңару айы. Осы ретте ұлттық арнада өз көрермендеріне жаңа жобаларды ұсынып жатыр. Иә, Наурыз мейрамынан бастап Қазақстан ұлттық телеарнасынан технократтар талқысы әлем және біз отандастар тату тәтті жобалары эфирге шығады. Сондай-ақ Қазақстан телерадио корпорациясы Наурыз мейрамына орай 4 бөлімді бүркітші қыз телехикаясын ұсынады көрермен. Иә, басты мақсаты төл мәдениетіміз бен дәстүріміздің маңыздылығын, бала тәрбиесіндегі ата-ананың ролін көрсету, сондай-ақ ақ жеті атадан жалғасып келе жатқан құс белгілікті дәріптеу. Иә, осы ретте арнайы бейнероликке бір назар аударсақ. Қара торғайым мен қасиетім, қанатым. Қазақстан ұлттық арнасында. Қайдан көрдің сен қыз баланың құс ұшырып аңға шыққанын? Қараторғай екеуі бір-бірін іздеп тапқан. Мен оларды айыра алмаймын. Тұсау кесер. Қазір осындай тойға шығаратын құстар керек. Соңғы кезде сәнге айналды ғой. Бүгін ұлыстың ұлы күніне орай. Кетпеймін. Кетпеймін. Шұқырға тиіспеңіз. Маған сатқан құстар қажеті жоқ. Шұқыр! Бүркітім, бүркітім деп түбімізге жеттің сен. Енді не болды, әрші не болды? Бүркітші қыз телехикаясы. Сізді естіп, бүркітіңізбен ақылдасып сөйлесетін беріңіз. Әрине, аққанат маған еркіндікке тек жүрегімді тыңдауға үйретті. Қараторғай! Қараторғай! Тамаша, ярасында өте қызық, тағатсыздана күтеміз біздің ұлттық спортымызды дәріптеген осындай тамаша сериалды көрермендерімізге. Иә, 22 наурыздан бастап сағат 21:35-те шығады. Көріңіздер. Иә, осы ретте дәл қазір менің әріптесім Айя Мүтәлі дәл қазір бүркітші қыз болып отыр. Айя, сөз кезегін өзіңе бердім. Рахмет әріптестер. Ғұлама ғалым Әлкей Марғұлан құсбегілік өнер туралы көне түрік жазбаларында 6-шы және 7-ші ғасырлардағы жазбаларда кездеседі дейді. Ал қазақ тілінде бұл саятшылыққа қатысты 1500-нан астам сөз бар екен. Ендеше осы өнерді дәріптеп жүрген жанашыр азаматтардан сұхбат алсақ, менің жанымда Қазақстанның 3 дүркін чемпионы Ерлан Кенжетай мырза тұр. Ерлан мырза, қош келдіңіз. Наурыз құтты болсын. Енді мына бүркітіңіз жайлы айта кетіңізші. Арқан құсы. Жасы 5-те қазір, мұзбалақ. Өзі шәулі деп аталады. Явасар үлкен болады. Бұл енді еркегі шәулі дейміз. Енді біраз жарыстарға қатысып жүрміз. Аңға шығамыз. Енді қазір көкте мезгілі болған соң, бұны қазір наурыздан кейін түлікке отырғызамыз. Өзіңіз баптадыңыз ғой? Иә, өзім баптадым. Балапан кезінен өсіріп, баптап. Жақсы, рахмет. Және де дәл қазір біздің жанымызда тек қазақ жеріне ғана емес, бүкіл әлемге танылған бүркітші аруымыз Айшолпан қызымыз да келіп қалды. Айшолпан, қош келдің. Қайырлы күн баршаларыңызға. Келіп жеткен Наурыз мейрамын шын жүректен құттықтаймын. Әрине, енді ата-анам осыныға қоныс аударды. Қазіргі таңда Өскеменде өмір сүріп жатыр. Өз елімізде Наурыз қарсалы өте ерекше. Сөзбен айтып жеткізе алмаймыз. Өте ерекше сезімдемін, рахмет. Айта кетейін, Айшолпан туралы америкалық режиссердің өзі деректі фильм түсіріп, Оскар номинациясына ұсынған. Тағы бір америкалық жазушы Айшолпан туралы кітап та жазған. Енді Айшолпан, қазір түскен телесериал жайында айтып кетсең, өзің де түскен екенсің. Қандай рөлді сондан? Жоқта осы бүркітші деген киноға түстім. 4 сериалық, бұйырса осы 22 наурызда шығады. Мен бұл жерде
заңгер болдым. Бүркіттің құқығын қорғап, сол жайында басқа рөлде ойнадым. Енді бүркітші болып жүріп, актриса болып кеткен қандай екен? Әрине, енді өз-өзім жан-жақтан дамыту үстіндемін, енді актриса болған өте ерекше сезім. Жақсы, көп-көп рахмет. Ендеше біз мерекелік бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Наурыз сіздерге тағы да құтты болсын. Еңбектеріңіз жана берсін. Біздің жалпы өнерімізді, ұлттық өнерімізді дамытып жүре беріңіздер. Әріптестер, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет, Ая. Ой, рахмет, Ая. Я, әлемді мейірімділік құтқарады, мейірімді әрі батыл ер жүрек азаматтар құтқарады. Осы ретте мен сахнаға осы бейбіт күннің батыры атанған Мереке Едіресов мырзаны шақырмақшым. Мереке мырза. Я, сахнаға келсеңіз. Қош келдіңіз. Мұз ойылып, суға түсіп кеткен баланы құтқарған. Мінекей, мына экранда видеосы көрсетіліп тұр. Мереке, енді есіміңіз бірақ күнде бүкіл қазақ еліне танылды. Я, сол оқиға қалай болды, тағы бір еске салайықшы. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Наурыз құтты болсын. Осы оқиға кешке қарай балалар звондап, ай қарап сол айтты. Сіз өзіңіз кім болып жұмыс істейсіз? Мен өзім оператор АГП деген құрылысшы, жүргізуші. Жүргізуші. Ал бұл баланы қалай байқап қалдыңыздар? Балалар прораптар айтқан, правиль деген. Баламыздың астында тоңып тұр сол. Соны алыстан байқап. Иә, сол машинадан кейін сол секіріп. Қасыңызда кімдер болды? Қасымызда мастер деген, жарыс деген жігіт болған, сосын прораб Равиль деген болған. Бірден жіпті байлай кетіп, осы мұзға жүгіре жөнелдіңіз. Маған жіпті байлап, сосын мен ана мұзбен ақырындап. Қош емес, мінекей, өзінің өміріне қатер төніп тұрса да, осы баланың өмірі үшін осы мұздың үстіне жүгіріп барып, мінекей, құтқарды. Мінекей, видеодан бәріміз көріп тұрмыз. Бүгінгі күннің батыры деуге болады, иә? Ал айтыңызшы, осы видео тарағаннан кейін сіз енді біраз танымалдыққа ие болған шығарсыз. Өзіңіздің отбасыңыз бар. Отбасыңызда ұл балаларыңыз, қыз балаларыңыз? Отбасымда 3 жыл, мен ең үлкенім. Енді ол кісілер осыны көрген шығар, одан кейін көргеннен кейін не деді ол кісілер? Мамам көргенде ұрысқан, басын сыймай кірді. Мамаңыз ұрысты? Иә. Ал ұл қыздарыңыз қарамайсың ба? Сосын алғысын айтты, рахмет деп. Көп-көп рахмет сізге. Расында сіздікі үлкен ерлік, өзгенің өмірін құтқарып қалу, мұндай ұрымтал сәтте әрбір адамның мұндай батырлыққа, ерлікке бара беру қолынан келе бермейді. Мереке мырза, енді осы ретте бүкіл қазақ елін Наурыз мерекесімен қысқа нұсқа құттықтай кетсеңіз. Бәрі сіз қазақ еліне келе жатқан Наурыз құтты болсын, ауырмаңыз, еліміз аман болсын. Рахмет, Мереке мырза. Бүгінгі күннің батыры Мереке Едіресов. Қошеметтеріңіз, Наурыз мерекесі құтты болсын. Қарсы алыңыздар сахнада Рамазан Стамғазы. Мінгенім дәйім менің, сор жекейім әбөді күнілдер. Әңге салсам о, күні көйем ай. Кішін ай, үлкін аға, бас қосқан доу адынан. Сұр жекей мене, бір өтей. Басып елеңдейсің бойы жеткен сұлу қоздай ол
дөдөм дейсің ай. Мойындей ұрып салып құлақ тігіп мені кендей. Көңілім шалқып құрметті жиналған қауым, ханымдар мен мырзалар, қазақта керемет жілік сындыру деген дәстүр бар. Әр ойын, әр мына жігіттердің жұдырықтарының күшін байқаймыз. Ханымдар, арулар, әжелерім әдемі отыра қалып, ендеше шын мықтыны анықтайық. Дәл осы ретте мен рұқсат болса, Ерғанат Көпжасар мырзаны ортаға шақырым келеді. Ал бұл жерде мынау қатысу керек, немесе мына жігіт қана қатысу керек деген сөз жоқ. Барлық жігіттер қатысу керек. Келіңіздер жігіттер, арулардың бәрі қарап тұр. Ұят болады, ортаға қарай келейік. Келіңіздер, келіңіздер. Сіздердің тараптарыңызда бір қолдау болса, қошемет болса, қаттырақ-қаттырақ ұрып тұрыңыздар. Мен жігіттеріміз алдарыңызда осындай арулар, сұлулар тұрғаннан кішкене уайымдап тұр. Қалай болады енді біздің қазір жілігіміз сынбай қалса, біздің алдымызда ұятты болып қаламыз ғой деген сияқты бір кейіп танытып. Ал келіңіз, радионың мықтылары қалай екен көрейікші. Радио бар ма? Қошемет соғайық. Ал қараға, екі рет тықыл дедіңіз, байқаңыз, екіден асырмаңыз. Сомен бір, екі, үш бастайық. Ал. Аха, аха. Әп, бәрекелді! Операторлардың мына құрылғыларын абайлаңыздар. Бірінші соққы кетті. О, құрметті достар! Қазақ киносының жарық жұлдызы ортамызда Дәурен Серғазин. О, ал. Алдар Гусейннің бірі, мықты күшін көрейік. Қалай олар екен? Қош келдіңіз. Мереке құтты болсын. Ассаламу алейкум, ардақты қазақ елі. Мереке құтты болсын. Мен де ешқашан сындырып көрген жоқпын, бірақ енді мереке... Тәжірибеңізде мүлдем болған емес. Тәжірибемде болмаған. Бірақ енді бір көрейік. Жаңа көрдіңіз ғой. Иә, мына тықылды көресіз. Балтаның мына бас тұсына кішкене екі рет ортасындағы тықылды осал тұсын байқап көресіз де. Содан кейін сәл жілікті көтеріп барып, оң қолдың оңқай болсаңыз, оң жағымен жоғарыдан салып қап керу керек. Ал, сәл ортаға қарай жақындатыңыз. Мына айткені бас жағынаға сиіп қалады. Мынау, мынаған тию керек қой. А, кеттік ал. Бір, екі, үш, ал кеттік. Жаман емес, жаман емес. Ең алғаш рет, ең алғаш рет соғып отырмын. Қайда жігіттер? Қайда? Көріп алдыңыз ғой. Көріп алдыңыз. Ал, енді көрейік. Қалай болар екен? Жоқ, бас жағын, иә, бас үсін, бас үсін. Енді салып қалу керек. Жоқ, жоқ, кеттік, жалғастырайық. Баянды Сахария, келіңіз. Ал, Баянды мырза, көрсетіңізші. Ой, жіліктің барлық қай жерінде қандай осал тұсы бар, бұл кісі жақсы білетін сияқты. Отырсын, ұстасының өзі бірден байқат тұр. Біраз жіліктердің ортасынан қақ бөлгенде кейіп танып тұр әзірге. Көрейік, іске келгенде қалай болар екен. Екі тықыл. Кәне, аха, екіншісі бар, тықылдың осал тұсы, сүйектің осал тұсы байқалған сияқты. Ал, жілік, жүр! Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Біздің ортамызда негізі ұлттық ойындарды өткізіп жатырмыз. Осы ретте рұқсат болса арнайы шақырылған мейманымыз бар. Негізі осы жылы биыл 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны біздің ел ордамызда Астана қаласында өткелі жатыр. Оған қызу дайындықта жүріп жатыр. Мен рұқсат болса ортаға Айбек Асқарұлын шақырым келеді. Осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының дайындау және өткізу жөніндегі дирекциясының басқару бөлімінің басшысы. Келіңіз ортаға, Айбек мырза. Жаңа енді өзіңіз көріп жатырсыз ғой. Жалпы осы ойындарға қызу дайындық өтіп жатыр деп айтып жатырмыз. Негізі дайындықтың барысы қалай болып жатыр? Өздеріңізге белгілі, 2024 жылы елімізде өтетін ең ауқымды, ең ірі жобалардың бірі ол 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны.
5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының маңыздылығы жөнінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтып өткен болатын. Біздің өткізіп жатқан дәл осы кештегі ойындар тізімде бар ма негізі? Қандай ойындар бар? 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары ол екі жаңағы спорттық бағдарлама дейді ғой. 20 спорт түрі негізгі спорттық бағдарламаға, 10 спорт түрі көрсетілім бағдарламасына кіреді. 20 спорт түрі негізгі спорттық бағдарлама, ол жерде 10 спорт түрі өзіміздің еліміздің ұлттық спорт түрлері. Енді атап өтсек, жаңа құсбегілік спорты, арқан тартыс спорттық бағдарламада, аударыспақ, теңгелу, жамбы ату, дәстүрлі садақ ату, көкпар, қазақ күресі сынды өзіміздің ұлттық спорт түрлері, сонымен қатар шетелдік ұлттық спорт түрлері енді. Алыс білеміз, Абек Мырза, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны елордамызда сәтті өтсін деген бізден тілек. Көп рахмет, бүгін ұлттық арнаның төрінде болып жатқан думанға кешке келген үшін айтар алғысымыз шексіз. Ал жігіттер әлі де көріп жатыр. Әріптестер, мына жіліктің жалпы сынатын түрі жоқ, сіздер жалғастыра беріңіздер, біз жілікті сындыру. Бәрекелді бірлік би ансамбліне қошеметтеріңіз.
Қадырлы көрермен, ұлттық арнадағы наурыз телемарафоны жалғасса да, ал мен сөз кезегін Дарханға бермекшімін. Ол дәл қазір қазақ даласының үнімен әлдилеген қадірлі мекен қазақ радиосының арнайы алаңынан шықпақ. Дархан, сөз кезегі өзіңде. Көрермен, Шерхан, иә, мен ғасырлық тарихы бар қазақ радиосының ауылындамын және менің жанымда Қазмедиа деген 5000 адамдық ауыл болса, оның ішінде Қара Шаңырақ корпорацияның ең үлкені Күләш апаның жанынан. Күләш апа, амансыз ба? Наурызыңыз құтты болсын. Бағанадан бері осы жердегі тойдың бәрі наурыз тойын өзіңіз көріп отырсыз ғой. Қалай, ұнап жатыр ма? Керемет, керемет болып жатыр. Мына той дегенің барлығымыздың басымызды қосып, той ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Осылай тойдан тойға, наурыздан наурызға жете берейік. Бұл жыл елімізге жақсылыға келсін. Әу, мен айтқаныңыз келсін. Күләш апа, бұл 75-тен 76-ға қадам бастыңыз, ә? Керемет. Енді осынау наурыз тойында өзіңізден қазақ радиосының ауылына келіп бір ән сұрағымыз келіп отыр. 40 жыл диктор болдыңыз, тамаша дауысыңызды халық тағы да бір естісе. Жарайды, айтайын. Айналайын қарағым, алтыным ай, ақ жүзіңді көргенде балқыдым ай, дедім ай, ай. Көрмегені көп айдың жүзі болдау, есен аман жүрмісің жарқыным ау, дедім ай, ай. Алмағаштың гүліндей ай, текеметтің түріндей ай, өтіп дәурен өтіп жатыр сізбен бізге бәлінбей. Ай, тамаша, құрмет ағайын, қол соға, құрмет білдірейік және дәл осындай нотада дәл қазір бір бүгінгі марафонды әрі қарай жалғаймыз. Наурыз той құтты болсын. Иә, бұл наурыз бұрынғы наурыздан өзгерек. Наурыз айы туғаннан бастап мерекеге деген ерекше ықылас оянды. Иә, қазір біздің замандастарымыз күнделікті өмірде ұлттық киім киюді әдетке айналдырды. Бұл көз қуантар керемет іс. Иә, бағана тағы да айтып өткендей, биылдан бастап ұлыстың ұлы күні наурызымыздың 14-ші наурыз амал мерекесінен бастап тойлайтынымызды тағы да бір рет айтып өткіміз келіп тұр. Иә, әр күннің өздік мән маңызы бар. Амал мерекесі, қайырымдылық күні, мәдениет және ұлттық салт-дәстүр күні, шаңырақ күні, ұлттық киім күні. Иә, және де жаңа ру күні деп жатырмыз. Ұлттық спорт күні, ынтымақ күні, жылбасы және таза ру күні. Жылдан жылға, наурыздан наурызға аман жетіп, ұлық мерекемізді думандатып өткізейік. Иә, тілегі бірдің жүрегі бір. Біздің тілегіміз тыныштық. Ал тұрақты елдің ертеңі баянды, келешегі мәңгілік болмақ. Наурыз айтылған ақ тілек қабыл болғай, жаңа жылдан тек жақсылық күтеміз. Ұлыс оң, ақ мол болсын, ұлттық арна қосулы болсын қазақ елі. Алдынан су төгіп қой қыздарға.
жайлауда біз бір бүрген ай жел бір жеген желіп жүрген жайлауда біз бір бүрген ай алып келген базардан көгеріпті үгәй ай көгеріптің сабағы көгеріпті ай үгәй ай орамның барында Ben salmam.